Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Kalaş aday. Jaksı, özünüz kalaysız? Ya ya, ölmegenge ölüp alık aytıyorum. Karantinin kezinde de öyüp bitip kele jatırıp. Durus. Senden birge. Sanjar Mırza. Ya ya ya, ayta beriniz. Facebook'taki yazmalarınızın köbüsünde aldım bir kızık sura gendi. Ne? Şençer Khan bolursuz? Şençer Khan degen sebebim, meni ruhani jolga tärbiyelegen menin ruhani ustazım bar. Оксы соксы мен осы атыммен көп атады. Қарасудағы ана медресеге барғалы бері мен ана Санжар демейді. Сол тақсырым мені Шанжархан Шанжархан деп еркелетіп кетті дағыны. Сол рухани ұстазымнан менің бойымда бір белгі болып, шарафат болып қалсын деп сол атты өзгертіп едім. Әдейі Шанжархан деп қалдырдым. Енді әрине мені аға, әке, шешем, ағай, тума туыс, жора жолдастар әртүрлі атпен атаған. Соның ішінде сол өзімнің маған осы ілімді үйреткен рухани ұстазымның бір атауы менде өлгенше қалсын деп әдейіге сол атыммен өзімнің бренд қалып қалдым. Мағынасы қалай болды екен? Мағынасы жоқ. Санжар Шанжархан болды. Жақсы. Бүгін енді өзіңіз де біраз жауап жазыпсыз бүгінгі біздің аңдатпамыздың астына. Мына Оспан хан Әубәкіров ағамыздың сіз туралы сұлық бар деген бір шығармасы бар еді ғой. Білмейді екен, не еді ол? Сол секілді жалпы тақырыбын айтып жатқаным ғой, сіз туралы сұлықтар көп екен біздің қоғамда. Аха. Қажет болып жатса кейбіріне жауап береріміз деген ойдамын. Алдымен мәселе былай, Санжар мырза. Иә. Менің білуімше мамандығыңыз шығыстанушы, дұрыс иә? Иә. Шығыстанушы. Сізді журналист ретінде білеміз. Қоғам өкілдері сізді қисса айтушы ретінде және біледі. Иә. Қазір 7 баланың әкесісіз. Иә. Келгенде Түркияда оқып жатсыз. Не керек? Мұнда жұмыс істеп, сабағыңызды беріп, қиссаңызды ел тыңдап жатыр, жұмысыңыз жүріп жатыр. Шалқайып Қазақстанда жүре бермедіңіз бе? Олай жүре беруге болатын еді. Енді мен қазіргі менің мына шетелде арып ашып, жеті баламмен оқып жатқанымнан гөрі Қазақстанда үйім, жайым, көлігім, ішіп жемім табысым бәрі жақсы еді. Мен керісінше материал жағынан қысылып қалдым дағыны, бірақ енді ілім ізденгеннен кейін ілім алу жағынан маған жақсылық бұл не болды. Ал енді оның негізгі бас себебі біз елде жүрген кезде логотерапия деген ғылымды біз интернеттен іздеп тауып алдық дағыны, оны өз бетімізше игердік қой енді. Енді біз Виктор Франклдың бір кітабын аударған, Леонтьев деген ғалым, в поисках смысла жизни, человек в поисках смысла деген. Біз соны енді қазақшаға аударғаннан кейін оның ар жағында телегей теңіз ілім жатқанын көрдік. Бірақ енді оны арнайы маманнан оқып алмасаң өз бетінше игере алмайтын ол белгілі болды. Сондықтан енді біз логотерапияны, экзистенция философиясын оқытатын маман іздедім мен. Мына осы жасап жатқан жұмысымызды бір перспективаға шығару үшін. Бірақ ол орай бұл СССР-дің кезінде бұл адамның жанына қатысты, адамның болмысына, рухани әлеміне қатысты ілім Сталиннің кезінен бастап бұл тыйым салынған совет оқуға. Сондықтан экзистенциализм деген сала бізде дамымай қалған. Сондықтан менің кезімде ондай Алматыда оқытатын мамандар болған жоқ. Амалдың жоғынан енді мына бастаған жұмысты аяғына дейін жеткізу үшін мен мамандар іздедім дағы. Бұны Кайсеридің РГС деген университетінде Илахият деген факультет бар, соның ішінде өз дін философиясы, дін психологиясы екіге бөлінеді. Мен соның ішінде дін психологиясы жағына қарай кеттім. Соның ішінде логотерапия дегенді оқытады сол жерде мамандар. Соны оқыды. Ау, соны оқып жатсыз. Иә, иә, мен сол үлкен жаңағы экзистенция психологиясы, экзистенция философиясы деп тұр ғой енді екеуі де. Соның ішінен логотерапия дегенді мен өзім ары қарай алып кетемін енді. Жақсы. Қатысын айттыңыз. Бізге қоғамға не береді ол оқуыңыз сіздің? Сіз Санжар Керімбай оқып қайтып келген кезде Нартайдың өмірінде не өзгереді? Енді ол Нартайдың өмірінде не өзгеретінін оны Санжар шешпейді. Я болмаса Санжардың алып келген білімі шешпейді. Оны Нартайдың қалауы, Нартайдың таңдауы шешеді. Бірақ егер Нартай деген болмыс, егер сондай бір күні бір экзистенциялық оянысқа, ізденіске түсіп, шәкәрім атамыз құсап бір күні 40-тан кейін ойланып толғанып өміріне бір өзгеріс әкелгісі келіп, өзінің болмысын ашқысы келіп, қазақтан мендей ұл туса, осындай тура жол болса, ақиқат іздеп бел болса, ол да бір жақсы ырымды деп Нартай оянып кетіп, мен қайдан келдім,
келдим кайдам, нестен пайдам, өлгөндөн соң эмне болом, мен деген жан акыл айнам жогала ма, солушуна бар болгон зат жогала ма, жоктан асер кала ма, аш өзүмдү тумчала ма, кетти акылдан тым жырак деп Нартай бир күн толгоп сала беретин болсо шакарым атасына уксап. Онда ол сол сурактарды Нартай койгон кезде жана Нартай сыяктуу адамдар койгон кезде онун жообу казак тилинде, казак мәдениетинин, казак руханиятынын жанында форматында ол жооптор дайын туруу керек. Сондан мындай экзистенциялык оянышка, мындай кайдан келдим, казыр не иштеп жүрмүн, өлгөсүн кайда кетем деген суракка бас катырмайтын адамдарга бул логотерапия эчтеңе да алып келмейт. Эч кандай пайдасы жок. Жакшы. Бул ошо суроолорду койгусу келетин адамдарга гана менин өмүрдөгү мааним эмне туулууда, бунун бир ар бир иштин адамга бир беретин мааны, ибраты, бир онун ар жагында турган бир жасырын жумбагы болот. Сол жумбагы чечилүү керек. Олай болсо менин ошо 2020 жылдары казак болуп Казакстанда туулуп, казак тилинде сүйлөп жүрүүмүн ошо адам бейнесинде казактын тилинде сүйлөп жүрүүнүн кандай мааниси бар дейтин болот болсо, онда сол логотерапия деген кылым казак тилинде сүйлөп туруу керек деген максатты муратты алдыбызга койгонбуз. Сондуктан оянып атсаңыз сол кезде өзүңүз айтарсыз, жакшы болду жигиттер, дер кезинде окуп келипсиңдер, мен де ояндым, сендер де дайын кылыпсыңдар деп. Жана сиз айткан суроолорду өз өзүнө коюатын адам көп эмес сыяктуу ой бизде азыр. Энди ал аны айкын сана ретинде коймайтындар аз болуу мүмкүн, бирок бейсаналуу түрүндө коюатын адамдар ол өтө көп болуу мүмкүн. Бейсаналуу деген сөз ондай суроолордун бар экенин билмөө мүмкүн адамдар. Яны күнүгө отуруп алып чайдын басына ол суроолорду өзүнө коймоо мүмкүн. Бирок ал экзистенция вакууму деген болот. Яны адамдар мынау кагана карк, сагана сарк, жагдай жакшы, жакшы карьера жасаган, баспана маселесин жакшылап чечкен, айелде жакшы, жакшы тектен чыккан, ишкени алдында, ишбегени артында, бала чагасы өспөнүп аткан адамдар болот. Солардын өзү кейде уктаган кезде дөңгөкшүп, жасы 40тан аскандан кийин эмне иштеп, эмне коюп жүргөнүн, сосын мына жаштык чактын базары таркалып, карттыкка карап бир жолу бет койгондон кийин адамдар уктай алмай калат көбүнө. Мен эмне иштеп жүрмүн, мына аягы, бул өмүрдүн аягы эмне кетип баратыр деп. Энди аны кылымда Карл Густав Юнг деген тагы бир психоанализ менен айналышкан калым бар, швейцар. Сол буган арнайы ат койгон. Муну профессионал деңгээлде өмүр сүрүү деп айтат. Professional life кой агылышчасы. Яны professional life деген сөз энди өмүрдө профессионально сүргүсү келетин адамдар пайда болот. Яны 40тан аскандан кийин адамдын ден саулугу сыр берип, бетине ажым түшүп, карттыкка карап бет бургандан кийин мен эмне үчүн картайып атырмын, эмне үчүн ауруум көбөйдү, өлгөндөн кийин менин жагдайым эмне болот деген суроолорду бейсаналуу түрдө коюатын адамдар көбөйөт өзү. Бул энди таза философиялык болмоо мүмкүн, бирок психологиялык болот. Яны эмне үчүн менин көңүл күйүм орунда эмес, былай бир караганда бүкүл жагдайым жакшы, бирок көңүл күйүм орнукпай тур деген сыяктуу. Сондуктан сондай адамдардын бул кулагына тиетин болсо, алар да оянат. Сиздиң сөзүңүзгө карасам, сиздиң илимиңиз жаш 40тан аскан, әлеуметтік жағдайын шешкен адамдарға ғана арналған ба? Ол енді нақты ізденген адамдар болатын болса, онда нақты ізденгенге нақты ізденген сұрағын бересің логотерапия. Ал егер бала кезден біз бұның алдын аламыз дейтін болса, бұның туғаннан бастап есептейсің. Себебі логотерапия деген не деген кезде адамның өмірден мән іздеуіне жауап беретін ғылым саласы ғой. Енді бұларда сұрақ бар. Адам өмүрдө мәнди туугандан издей ма, жок алда 40га келгенден кийин издей ма деген айтыс тартыш жүрүп атат. Энди башында булар көбүнө энди орта жаштан кийин деп айткан, бирок логотерапия боюнча бул динде фытрат дейт. Адамдын боюнда туугандан бар. Яны адам туугандан баштап мәнди мааналуу жакка карай тартылып турат. Кез келген ситуацияда таңдоо жасаган кезде өзүнө керек нерсенин мәнине карап гана таңдоо жасайт. Жакшы. Демек әлеуметтік мәселенің барлығы шешілмесе де сіздің ғылым көмектесуі мүмкін ғой? Енді ол себебі әлеуметтік мәселе шешілсе бұл сұрақ болмайды дейін десе, мысалға суицид жасау, өмірден түңілу деген сияқты нәрселер мына алпауыт елдерде өте көп. Мысалға өткенде көктемде ғана ма осы логотерапиямен айналысатындар бір сайттағы бір ағылшынша мақаланы бөлісті. Соның ішінде тинейджерлер Англияда оқысы келмейді, енді бұларды өмірге қалай құштар қыламыз деп логотерапевттер басын қатырып отырған. Былай қарасаң елдің арманы Англия ғой, енді Англияның оқу жүйесіне түсу, Британияның. Ал ол жердегілер болса уже
өмірлерінен болашақ перспектива көрмейді, оқысы келмейді, кім боласың, не боласың деген сұрақтарға ол талпынбайды. А керісінше ол Англияға арып ашып барған, Африкадан барған, Индиядан, Пакистаннан, Азиядан қуғын сүргіннен барғандардың балдары жанды жұлқынып қатты оқиды. Сондықтан Америкада да ол мысалға өте жоғары, Берлинде де солай. Сондықтан бұл әлеуметтік емес деген мәселе қарамайды. Бұл онтологиялық мәселе. Яғни адам болып тудың ба, сен шылқып атқан мемлекетте тұрсаң да, кедей мемлекетте тұрсаң да, менің адам болып туылуымның мәні не деген сұрақ бәрі қоя береді. Саналы я бейсаналы. Сіз жаңа маған сұрақ қойдыңыз. Не үшін қартайып жатырмын, не үшін ауырып жатырмын, өлгеннен кейін не болады дедіңіз. Иә. Енді біздің қарапайым өзіміз секілді азаматтардың ойымен жауап берейін. Не үшін жасым келіп жатыр, не үшін ауырып жатыр? Өйткені мен қартайып жатқаннан кейін ағзам ескірді, сол үшін ауырып жатырмын. Өлгеннен кейін не болады? Денем шірейді, кетеді, жаным о дүниеге барады. Ақыретте не тозақ, не жұмаққа барамын. Бітті емес пе? Не зерттейтіні бар? Ондай, сіз осындай көзқарасқа бекіп алып, бұл сұрақтарға дәл осылай жауап беріп, арылай өмір сүремін десеңіз, сүре бересіз. Ешкім сізге нағып сен толғанбай жатсың, нағып сен дөңбекшімей жатсың деп сұрамайды. Ал егер кенеттен аяқ астынан дөңбекши қалсаң, кенеттен осы сұрақтарға шатылып қалып, бұл сұрақтар сенің мазаңды ала бастаса, онда амал жоқ, біз барамыз. Сұрақтарға жауап беру керек. Енді былайша айтқанда, дәл осы сұрақтарға дәл осылай жауап беріп өмір сүріп отқан адамдар да бар. Оларға мен ешқандай қатысым жоқ. Олар маған да ешқандай бір қызықпайды да. Ал егер жоқ, мен өзімнің өлетінімді, қартайып баратқанымды, өлімге қарай кетіп баратқанымды не үшін мен біліп тұрмын? Бұл біліп тұруымның мәні не деп, егер ақылды адам сұрақ қоятын болса, онда бұл сұрақ ары қарап жалғасып жауабыңыз деп көрем. Санжар мырза, сол сұрақ бер. Ал жауап қандай? Қалай? Сол сұрақ сізге қойдым делік. Жауап қандай болады? Жауап бұл жерде жаңағы логотерапия өз жауап береді. Яғни адам мәңгі өмір сүретін рухани болмыс ретінде ғана қарастырылады. Логотерапияны басқаларын жақтырмайтын бір себебі сол, бұны дінмен шатыстырады, дінге жақын, дінді қолдайды деп жақтырмайтын бір себебі сол. Себебі логотерапия психоаналитиканың ішінде үш саласы ғой өзі. Біреуі Фрейд қалыптастырған жаңа психоаналитика, жаңағы рахаттану принципі. Адам өмірден кайф алу үшін, ләззат алу үшін, рахат алу үшін өмір сүреді дейтін бірінші саласы, екіншісі индивидуалды психология Адлер. Жоқ, адам мансапқа жету керек, үстемдікке жету керек, билікке жету керек, өзінің айналасына мойындату керек дейтіндер. Үшіншісі жоқ, адам өмірден мәнді, мағыналы өмір кешіп, артында ғибратты із тастау керек дейтіндер. Енді логотерапия бойынша болатын болса, адам онда рухани болмыс болады, мәңгі өмір сүреді. Ал енді оның бұл жерге денесіне кіруі, денесінде осылай тұрып, оның қартайып бара жатуының өзі бір ғибрат, яғни старт басталды. Денсаулығың саған прокатқа берілген уақытша, және осыны ертең мен білмей қалдым, бұндай болатынын білгенде мен басқаша қылатын едім ғой деген түлкі бұланға адам салмас үшін, адам жалғыз ғана тіршілік иесі өлетінін алдын ала бала күнінен біліп тұрады. Осы адам өзінің өлетінін алдын ала білгендіктен де ол өлімге дайындалу керек деген философияны оп-оңай шығарып алуға болады. Егер ондай адам жауапкершілік арқаламайтын болса, бұл Құдайдың берген еркіндігін қандай да бір ғибратты қайырлы іске қолдана алмайтын болса, онда эволюцияның өзіне тиімсіз адамды өлімін алдын ала сезіп біліп тұратын етіп жарату. Онда біз мал сияқты жүріп-жүріп биологиялық өлім келген кезде жаңағы жабай аң сияқты тұрған жерімізде топ өтіп құлаймыз да өлеміз де қаламыз. Жақсы. Адам дайындалу керек дейсіз. Енді біздің кәдімгі дәстүрлі қоғамда былай айтады. Адамға жамандық жасамасаң, жақсылық жаса. Бес уақыт намазыңды оқы, садақаңды бер, жаңа бес парызды орында, Алладан әйтеуір ақыретте жұмаққа жетуіңді тіле, болды. Ал, сұрақ. Осымен болды. Осымен шектелді, осы жете ме бізге? Енді бұл жете ме, жетпей ме, оны да адам өз шешеді, оны мен шешпеймін. Мен оған бар, бұл саған жетпейді, айт, сен тағы да былай қыл деп мен оны айта алмаймын. Бірақ егер мен өзіме қатысты қолданатын болсам, жоқ, бұл маған жеткіліксіз деп мен өзіме өзім айта аламын. Логотерапияда бұның да несі бар. Яғни адамдарды, болмысты жаңағы типке бөлген кезінде ар ұятым таза болса болды, мен жаман іске араласпаймын, мен өстіп жүре беремін, мен құлшылығым түгел, мен садақамды беремін дейтіндерді оны
не дейді? Рухани ұйықтататын дәрі ішетін адамдар деп айтады. Орысша моральное снотворное дейді. Моральное снотворное деген сөз адамның ар-ұяты міндетті түрде ішінен болмысты түртеді. Яғни, ей, сен дүниеге не үшін келдің? Ей, сен көптің бірі болып кеттің? Ей, сен сияқты жұмаға салпылдап келіп, салпаңдап кететін жандай мұсылман деп өзін атағанда жетерлік. Сен мына жастық шағыңды пайдаланбай жатсың. Сен мына ішіңдегі потенциалың оянбай жатыр. Ей, сен ел үшін, халық үшін, отан үшін бірдеңе істесейші, оянсайшы деп ішінен адамды ар-ұяты түртпек дейді. Сол ар-ұяты түртпек деп атқан кезінде соны діни құлшылықтармен, діни ритуалдармен ұйықтатып тастайды. Яғни, ой, не мен мазалай бересің дейді. Өзінің ар-ұятын өз айтады, яғни психологиясы. Яғни психология мен логиканың диалогы деп те айтуға болады. Яғни адамның психологиялық тұрғыда комфортты жақсы көретін адам, логика деген руханият дегені. Ар-ұят, сол ар-ұятына айтады енді. Ой, мен жұмадан қалмаймын, бес уақыт намаз оқимын, зекетін беріп отырмын. Не дейсің маған енді? Мен отқанда мұсылман табасың өзің деп. Енді бұған келіспейтін адамдар да бар. Яғни сіз осы сол дінді фундаментін қалап, сол уахиді қабылдап алып, Құранды бізге кейінгі үмбетіне тастап кеткен пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату уассаламның өзінің өмірін қарайтын болсаңыз, ол бүйтіп жұмаға әшейін бас салбырап барып, сол құтпада отырып, көңілсіз уағызын айтып, ал енді садақаларын беріңдер де үйлеріңе қайтыңдар енді дейтін адам емес. Ол уахи алғаннан бастап 23 жыл аттан түспеген, ол кәдімгі тойып тамақ ішпеген, сосын кәдімгідей бірде бір түнді ол тыныс рахаттан ұйықтамаған, ол кәдімгі жау жүрек батыр, ол кәдімгі неше түрлі жыртқыштармен, айналасындағы неше түрлі хищниктермен арпалысып өткен жүректің қаһарман, ол кәдімгі адамзаттың бағына туған. Сондықтан егер мен пайғамбардың сүндетін ұстанамын, мен соның жүрген жолымен жүремін дейтін болсаң, автоматты түрде сенің мойныңа сенде қаһарман болуың керексің, сенде надандықпен өлілгенше солай күресуің керексің, сен кайф өмір сүре алмайсың деген нәрсе тұр оның ар жағында. Егер сол діншілдеріңіз сондай сұрақты өзіне қоюға духы жететін болса, қойсын. Жақсы, духы жетіп жатса көрерміз. Енді пайғамбарымыз мұсылман дінін таратумен айналысты, кәпірлермен күресті. Ал енді қатар мұсылман таратыр кәпірлер деп енді ешкімді мына қазіргідей глобалды әлемде ешкімді сіз түртіп көрсете алмайсыз. Мынау кәпір, мынау дінсіз, мынау басқа деп. Енді мешіттер бар, имамдар бар, тыныш қана құлшылығын жасап жүргеннен артық не керек енді? Бірақ енді сіз олай айта алмайсыз ғой. Сіздің мына сұрағыңызға қараса, Қазақстан деген бір жердің жұмағы бірде бір қазақ әйелдерінің көзінен бір мұңның, қайғы қасіреттің көз жасы тамбайтын қазақ еркектерінің бәрі осы 25-26-сында ақырып арыстандай әділдік қайда деп осы көкірегін ұрлап тұрған сияқты, қазақтың балаларының бәрі осы адал некеден туып, бәрі осы керемет мектепке барып білім алып жатқан сияқты, біздің мына сот жүйеміздің бәрі керемет үкімдер шығарып жатқан сияқты, біздің парламенттегілер, депутаттар азаннан кешке дейін қайтсе халыққа кейін заң шығарамыз деп басын қатырып, қазынаны түгелдей бөліп жатқан сияқты бір атмосфера туғызады да, олай емес қой. Как раз таки Қазақстанда өзін мен мұсылманмын, мен осы мұсылман дінінің жолында жүремін дейтін адам үшін өлілгенше мұрнан осы қана қанша күресетін шаруа деген бастан асады. Қазір мына азырасудың толқыны, мына суицидтің толқыны, енді ол цифрларды мен бұл жерде айтып отырмаймын, енді Қазақстандағы ажырасу мен суицидтің өзіне өз қол салу, мына елден безу, сосын жаңадай фабрикован дейді, қолдан жасалынған жалалармен адамдар соттап отырғызу, біреуді қызмет үшін соттатып жіберу деген сияқты оқиғаларды айтатын болсақ, қазір мына жерде біз байқамай басқа темаға кіріп кетеміз. Сондықтан керісінше как раз таки дін жолын таңдаған адам автомат түрде Қазақстандағы надандықпен күресіп, өлілгенше әділдіктің жолында өлем дейтін жағдайда тұруы керек. Сот жүйесіндегі әділетсіздік дедіңіз. Депутаттар халықты ойламайды деп жатсыз. Мен ойламайды деген жоқпын. Сіздің сөзіңізге қарасам, олар тек ойлап тұрған сияқты дедім. Біздің Қазақстандағы сот жүйесінің әділ болуы үшін сіздің алып жатқан іліміңіз не істей алады? Менің алып жатқан ілім ештеңе де істей алмайды оған. Себебі ол сот жүйесі деген нәрсе, ол саяси өзгерістерді талап ететін саяси мәселе. Ол демократияға тәуелді. Ал менің логотерапиям даже осындай әділетсіз сот жүйесінің
билеп турган мемлекетте өмүр сүрүп калсаң да, айтор өмүрдөн мән тауып бир бале чыгып кетүүгө болот деп, сондай адамдардын адилетсиз сот жүйөсүнөн адилетсиздик көргөн, тепки көргөн, соңунун кесиринен өмүргө деген куштарлыгын жоюп ала жаздаган адамдардын өзүнө де жигер сыйлап туруу менен гана айналышат болду. Ал бирок ал биз барып ана бийликтин жүйөсүн абдан шырмап алган жагдайга барып кирип, бул жерде эч нерсе өзгөртө алмайбыз. Казакстандан көңүлүңүз калып койгон эмес па? Мен Казакстандан көңүлүм калып коймаган, мен өзүм Казакстан гүл-гүл жайнап болсо, бүкүл әлемге үлгү шашып турса да, Казакстан әлемдеги мемлекеттин эң соңда салпаңдап келе жатса да, бәрі болсо бир философия менен айналысасың. Не үчүн туудуң? Казыр не менен айналышканың пайда? Өлгөндөн кийин кайда кетесиң? Болду, бәрі болсо үч сұрақтың үстүндө биз тура беребиз. Жаксы. Жаңа суицид деп калдыңыз. Мен көрдүм, сиз иштер кызматкерлердин арасында, полициялардын арасында суицид көбөйүп кезде, ошо 1-2 жылдын туурусунда сиз барып кездесип өткүздүңүз полицияга. Аны көрдүм, жеке министрликтин чакыртуу менен барганыңызды билем. Акпарат көздөрүнөн аны билем, аны ачык айтылмаса да билем. Өзгөртүп алдыңызбы бир нерсе? Санжар Керимбай менен кездешкенден кийин полициялардын арасында суицид азайып кеттиби? Және бізді қорғайтын полицейлер не үшін өз-өзіне қол жұмсап жүр? Енді оны мен өзгерте алдым, я өзгерте алмадым деп мен ештеңе айта алмаймын, себебі оның одан кейінгі жағдайды мен бақылап, қадағалап, оның басқасында отыра алмаймын. Оның негізгі себебі логотерапия деген ол үшін ол институт қалыптасу керек. Біріншіден үлкен кафедра жағдайына жетпесе, жоқ дегенде бір орталыққа айналу керек, және оның құрамында бір 10-15-20 адам кәдімгі айлық алып, сол жұмыс істеп кеткен жеріндегі адамдардан 3 ай сайын, 6 ай сайын тест алып, сұрақ алып, оны бақылап отыру керек. Ондай мүмкіндік жоқ. Ол жаңағыдай жалғыз ағаш орман емес, жалғыз кесек қорған емес дегендей, ол жалғыз Санжар Керімбайдың ол салпаңда бар бер жүруі, ол бір системаны өзгертіп жіберуден гөрі, ол жалпы адамдарды құлақтандырумен ғана айналысып жүрген адамға көбірек ұқсайды. Ей, мынандай ілім бар, бала шағаң досқан оқытыңдар, ей деп. Ал мүмкін енді ол лекцияны тыңдап отырған кезде бір полицей өзгерген шығар, мүмкін ол өзінің өмірлік бағыттарын басқаша арнаға бұрған шығар, мен оны білмеймін, мен оны айта алмаймын. Ал бірақ енді біздің басқа да жерлерде тұрақты оқыған лекциялардан кейін, иә, мен уже өзіме қол салуға дайындалып жүр едім, мына бір лекциядан кейін мен есім жинап алдым да шығып кеттім дейтін адамдарда есеп жоқ. Полицейлер не үшін өзіне қол салып жүр? Ол берде ол полицей бола ма, полицей болмай ма, ол жерде мәселе ода емес. Мен оны полицей деп есептемеймін. Оны адам деп аламыз, болды, бітті. Адам болды. Яғни полицияда қызмет етіп жүрген адам өзі не үшін қол салады деп сұрай беретін болса, ол бәрі белгілі болады. Енді негізгі себептерінің бәрі адамның мынау не экзистенциализмде айтады, логотерапияда осы ана Ирвинг дегеннің несін Франкл көп келтіреді. Адам дейді өзінің сұрауы жоқ затқа айналып баратқан, өзінің заттанып баратқан сезетін болса, бейсаналы түрде суицид жасауға дайындала бастайды. Яғни сенің өз еркіңмен шешім қабылдауыңа шанс бермей қойса, мүлдем сол кезде сен өлуге дайындаласың. Біздегі мына балдардың да өлетін негізгі себебі сол. Яғни мамандық таңдауда, үйленуде, басқа үйірме таңдауда ата-аналары араласа береді. Ана ата-аналар тым ақылды ғой, балдарын қателесіп өмірден өзінің қатесінен өзі сабақ алып, өзінің өмірін өзі бір сынап көруіне мүмкіндік бермейді. Бәрі мынандай перфекционизм дейді ғой, бәрі мынандай отличникке жүреді. Сол кезде ана біреудің қолындағы құралға, біреудің ата-анасының елге көрсетіп мақтанатын инструментіне айналған кезінде өлуге дайындала бастайды. Полицейлерде де солай болады. Яғни сенің еркің жоқ, сен присяга бергенсің дейді тағыны, Бұқара халықтың тарапынан лағнет, қарғыс арқалайтын лас жұмыстарға жеге береді. Сонымен мына жақтан приказ, ішкі дүниесінен арияты, екеуі шайқасып, сонымен шығатын жол таппай, осындай лекция оқитын адамдар болмай қалған кезде бүйткен қарғыс арқалаған өмірі құрсын дейді тағына сарт еткізіп соя салады. Жақсы. Енді сондықтан жалпы суицидпен күресу үшін ең бірінші адамды құрметтеу, адамның болмысымен санасу, адамның ең үлкен нығметі адамды адам қылып тұрған нәрсе. Ол оның еркіндігі, ерік қалауы, оның таңдауы деген мәселені бәрі біз де көтереміз. Ерте ма кеш пе Қазақстанға келеді бұл. Қараңыз, қарапайым түсініктерді айтайын тағы да Санжар мырза, иә? Ал философиялық сұрақтардың қажеті жоқ енді. Былай
Kazakta aytamız, atanana karşı gelme. Atananın artık sağan jaksılık oylaytın hiç kim yok. Kateleşip ketpe, atananın tilin ana ugalayt, atana karşı gelgen adam tipti jumaktın esigin attap baspayt degende tağı bir dini turguda uagızdar aytamız. Bala erteng mamandık tañdauda kateleşip ketse birnece jıl tekke ketet, otbas tañdauda kateleşip ketse erteng ajrasıp tağı da bakıtsızlıkka uğrayt. Atana kalay karşı gelemiz, kalay atananın tilin almaymız biz endi oylaŋızşı. Bu yerde ата-ананын тилин алуу керек па, жоголду ар-уяттын тилин алуу керек па деп суроо коё салат. Сиздин ата-анаңыз да өзүнүн ар-уятына жүгүнүп туратын болсо, анда проблема болмайт. Яныңыз ата-анаңыз жүгүнүп турган ар-уятка сиз де жүгүнсөңүз, анда эч кандай проблема болмайт, бар жол тауып кете берет. Бул жерде проблема содан чыгып тур го. Ата-анасынын өзү ар-уятына жүгүнүп, ар-уятынын амирин орундаудун ордуна алар уят-уят деп жүрө берди. Сонун кесиринен биз баймай калбыз казир коомдо. Арсыздар дамыватыр, не кылып уятсыз болсоң согурлум карьераң тез жасай дегенсин, балам болду, сен энди биз сыякты жаңдай ысырдын кезиндегидей мораль устанбай кой, арсыз боло бер деп айтатын болса, ол кезде баласы кой, мыналарың болмайт деп энди ол кезде айта алады, айта береди. Көрдүңүз, сонтан бул жерде баарлык нерсе этика маселеси болуп сызылган, ана кимдин Kant'ın айтатындай ғой, мен екі нәрсе таң қалдырат, біреуі аспандағы жұлдыздардың сурет болып тұруы, екіншісі бүкіл заңдардың адамның әдеп осы неге бағыну керек, неге бағынбау керек деген бүкіл заңдардың адамның өзінің көкірегінде сайрап тұратынына мен қайран қаламын деп. Адамның жүрегінің өзі бір парламент қой, заң шығаратын. Жақсы. Жаңа бізде дүниелерді шешу үшін логотерапия болмайды. Қазір мен тақырбас келіп қуып жіберейін сосын. Бар. Aha, ket. Lagat olmaganda bir 10-15 adam jumıs deyip ortalığı bolu kerek dediniz. Ya. Yeah. Endi Sanjar Kerimbay var. Sizdin janıñızda men tanıtın Aybek var. Muhit Takem var. Elzat Eskender var. Nuriddin de boldı janıñızda. Azamattar var goy. Dauren Daryabek deyitin bawırımız var. 8-10 şaqta adam çıkıp tursızlar goy endi. Qosla salıp nege bir ortalığa çıkmasqa? Жоқ, олай, бұл дилетанттықпен жүзеге асатын нәрсе емес. Ол жігіттер логотерапияны маңайына тоқтаспайды. Олар жалпы мәнді, мағыналы бір мәдени идеяға ғана бірігеді. Мысалға, Мұхит Төлегеннің мамандығы ол кәдімгі дін психологиясында тек қана балдардың сана-сезімінің тұлғалық сана-сезімінің қалыптасуындағы аңыз жыр қиссалардың рөлі деген тақырып бойынша зерттеп, сол бойынша маманданған адам. Ал Айбек Нәби деген ол негізінен жазушылыққа бейім адам. Дәурен Дәребек деген ол өзінің мен оны бір жылда бір көретін әңгімем жарасатын азаматтардың біреуі. Оның өзі аударма бюросында өзінің жұмысын істеп жатыр. Елдос Ескендір де мен бір жылда бір екі жылда бір көремін. Ол өзінің кино саласында кино режиссерлікпен өзінің карьерасын жасап жатыр, киносын түсіріп жатыр, жақсы успехтарға жетіп жатыр. Ал бұл жерде логотерапияны профессионально оқып жатқан қазір ғана бір екі адамдар шықты жаңадан бір. Наргиз деген қыз оқып жатыр, сосын Амангел деген жігіт оқып жатыр. Бірақ бәрібір енді оның мына unpredictable дейді ғой, орысша непредсказуемый. Бәрібір сен адамды алдын ала ол мынандай болады, мынандай болады деп кесіп пішіп ештеңе айта алмайсың. Бұл логотерапияның да принциптері сәл жаңағыдай ауырлау болғаннан кейін, яғни болмыс ретінде, личность ретінде өзіңнің мойныңа көп моральдық міндеттер жүктейтін болғандықтан оған өл өлгенше соған төтеп бере ма, адам төтеп бермей ме, оның өзі бір үлкен нәрсе. Маған мен иә, мен де бұл сұрақты өзіме Құдайдың құттығын қоямын. Мен осыны енді өлгенше ұстап тұра аламын ба, ұстап тұра алмаймын ба деген сұрақ күніге миың шағып тұрады. Санжар мырза, жаңа аңдатпаның астына пікір жазып жатқан адамның біразы, бүгін мен сұхбаттасам айтқан адам біраз сізді қисайтушы ретінде таниды. Енді танитындай жөні бар ғой, мен ютубтың бәрін қиссамен толтырдым ғой. Енді соны айтайын да сәл сабыр сақ. Ал анау сынып кетігі бар адамдан неге тамақ ішуге болмайды дегенге дейін барлығын енді түсінігін айттыңыз. Енді мынау қызық болып тұр. Сіз ғылыммен айналысып жатырсыз қазір. Ғылым бұл академиялық нәрсе. Ал қисса дегеніңіз бұл аңыз. Екеуі бір біріне қабыспайды ғой, қалай сонда? Олар екеуі бір бірімен қабысады. Тамаша қабысады, қабысқанда да. Әсіресе нағыз қабысатын жері оның сол логотерапиядағы мән мәселесі. Сондықтан да ол мифологиямен айналысатын өзінің адамдар бар, ана Мирча Элиадеден бастап, мына Джон Кэмпбелл дегендер бар, ана Фезер деген бар, бәрі осымен айналысады. Сол Карл Армстронгтың да
Нет. The Short History of Myth деген, мифологияның қысқаша тарихы деген, сосын мына Кемпелдің де қазір кітаптары орысшаға аударылып, бәрі шығып жатыр. Олар мифологияны, аңызды, қиссаны зерттеген кезінде оны таза рационализммен зерттемейді. Оны мәнмен, мағынамен ғана ұстайды. Сондықтан мына көбіне мынау радикалданып кеткен, діни бағыт ұстанып кеткен ақылдар маталып қалған, өздерінің ақылдарын өздері жандай шариғат заңдарымен матап дамытпай тастаған діншіл адамдар да көп болады жаңағыдай көзқарас. Мына сенің қиссаңда дәлел жоқ, бұл дәлел жоқ деп айтады. Оның подходы қате. Яғни қиссада исторический факты, тарихи факты, тарихи дәлел болмайды. Қиссада мән, ғибрат, мағына ғана болады. Яғни мына айтылып отырған қиссаның адамға үгіттеп, насихаттап отырған ғибратты әңгімесі, мәні, мағынасы Құран рухымен үндесе ма, үндеспей ма деп қана сұрайды ол жерде. Егер ол, егер Құран адамға үндеген үндеумен екеуі бір нүктеде тоғысса, онда оны алады. Ал қайшы келсе, онда ол қисса өмір сүре алмайды, сол жерде қалады бітті. Қиссаларды өзіңіз шығарасыз ба? Жоқ, мен қисса шығара алмаймын. Себебі қисса шығара алатын адамдардың бәрі ол кәдімгідей бір тылсыммен байланыса алатын, ғайыптан бір хабар тарта алатын, бір әулиелік қасиет дарыған адамдардың ғана қолынан келетін нәрсе. Себебі ананы мәнін, мағынасын Құранмен үндесетіндей қылып қиыннан қиыстыру, ол сондай ғайыптан хабар алатын, көкірек көзі ашылған бір тылсыммен байланысқан кереметті әулиелердің ғана қолынан келетін шаруа деп ойлаймын. Себебі біз шамадан тыс мынандай академиялық білімді оқығаннан кейін бәрібір біздің рационалдық тарапымыз басым, біз ондай тылсымға кіре алмаймыз. Ал мен айтып жүрген қиссалардың жүзде жүзі бәрі рабғузитке, сосын кәзінде Орта Азияда мұның бәрі жағдай суфилердің, ишандардың тарапынан шығарылып, солардың тарапынан дамытылған нәрселер. Сондықтан ол қисса, мен біріншіден менде қисса ойлап табуға деген мұқтаждық жоқ, себебі онсыз да айтып тастаған бәрін. Ал бар қиссаның өзін жинап теріп, оны жаттап айтып, оны кітапқа айналдыру деген оның өзі бір өміріңді жоқ қылатын дүние ғой. Жақсы. Өзіңіз шығаратын болсаңыз, коронавирустың қиссасы бар ма деп сұрайын деп едім ғой. Осы қисса айту дәстүрі оралсын, кейін жаңа ұрпақ шығады, сосын олар да оның бір қиссасын ойлап табады. Жақсы. Санжар мырза, енді тағы бір сіздің толықтай көбейтіп салуыңыз, жеткізуіңіз біздің қоғамға не береді деген заңды сұрақ туады. Бір ғана мысал айтайын. Естілді ме сұрақ? Жоқ, қайталау керек. Сіздің қиссаларыңыздың көп айтылуы, желіге көп жүктелуі, адамдардың тыңдауы біздің қоғамға не береді деген заңды сұрақ туады. Мәселен, айта кетейін. Санжар Керімбайдың айтқан қиссалары мен кішкентай балама тыңдаттым дейік. Ол сүйсініп тыңдап отыр. Бірақ оның уақыты бекерге кетіп жатқан жоқ па? Мен мүмкін сол уақытта баламды каратеге, математикаға, ментальный арифметикаға берген дұрыс шығар мүмкін. Егер сіз балаңыздың мынаны логикасын дамытам, рационалды қырын дамытам дейтін болсаңыз, иә, сіз уақытын, балаңыздың бүкіл уақытын математикаға, геометрияға бере берсеңіз болады. Бірақ ол ерте ма кеш пе, адам бәрібір есейгеннен кейін, жасы 32-33-ке келгеннен кейін ол бәрібір экзистенциялық сұрақтардың шырмауына түседі. Яғни өзінің жайлап қартая бастаған, өзің сүйіп қосылған әйелінің оның да уже ажарының бетінен тая бастағанын, сосын өзінің зат сияқты қараған баласының есейгеннен кейін, 15-ке келгеннен кейін бұның сөзін тыңдамай, ол өзінің жеке тағдырын қалыптастырып, үйден уже бөлек кеткісі келетін мінездерін көрсеткен кезінде, сонда мен кіммін өзі, мен қайда кетіп бара жатырмын деген сұраққа ол түседі бәрібір. Сондай жағдайға келген кезде сіздің каратеңізден де, математикаңыздан да, геометрияңыздан да адамға пайда болмайды. Сондай кезде мына түп санаға сіңірілген қиссалардың мәні, мағынасы, мазмұны ғана адамға жол сілтейді. Сондықтан да бұл сұрақты Франклға қойған, нағыз біздің заманда адамдар суицид көп жасайтын болып кетті деген кезінде оның жағы екі себебі бар дейді. Біріншіден, адамда айуандағыдай өмірдің, тіршіліктің қай жақта екенін көрсетіп тұратын тіршілік инстинкті жоқ дейді. Яғни айуандар суицид жасамайды. Қайға қарай жүрсе тірі қалатын инстинкт ішінен білдіреді де секіріп соны қашып пішіп кете береді. Екіншісі, бұрынғылардың суицид жасамайтыны, олар дәстүрлі қоғамда өмір сүріп тағында мына киелі салт дәстүр деген нәрселер өте берік болды да, үйленсе де, басқа қылса да, жаңағы христиандар шіркеуге барады, ана
Буддалар өзінің храмына барады, мұсылмандар мешітіне барады. Сосын қазақтарда бұрын суицидтің бір болмауы бір себебі де жет шелпек пісіретін тұғын, жаңағыдай наурыз тойлайтын тұғын, жетісін береді, қырқын береді, құран оқытады, мәуліт тойлайды. Сондай сондай дәстүрлер адамдарды бір киелі әлеммен байланыстырып ұстап тұратын тұғын. Кейіннен енді бұның бәрі дәстүр өлді де, оның орнына жаңағыдай рационалды ғылымдар қаптап кеткеннен кейін соответственно суицидте резко скачок жасайды, өседі ана жерден. Сондықтан Франклдың айтып отқан бір себебі сол. Енді біздің заманда жаңағы Мұсаның қауымындағы адамдар, Мұсаның он өсиетімен өмір сүрсе, біздің заманда 30,000 ситуацияға 30,000 түрлі қисса білетін адамдар аман қалады дейді. Сондықтан неғұрлым қиссаны көп білсе, ол соғұрлым ұтымды позицияда жүреді. Орыстардың, орыстардың жақсы айтатын сөзі бар, маслом кашу не испортишь деген. Сол сияқты қиссамен адамның өмірін қисайта алмайсың. Неғұрлым көп қисса білсе, соғұрлым оның өмірі мәнді мағыналы болады және өмірде таңдау жасаған кезде үнемі ұтымды шешімдер қабылдауына өте тиімді болады. Жақсы. Сіз шетелде білім алып жатсыз, иә? Иә. Білім таратарсыз, оқытасыз, жарайды. Мына бір сұрақ қызықтырады. Ақыры шетелде оқып жатсыз ғой енді. Бүгінгі күні интеллектуал жастар көп бізде. Мына болашақ бағдарламасы басқа мен бар, мына нанотехнологияны оқып келіп жатыр, робототехниканы оқып келіп жатыр, мемлекеттік іс басқаруды оқып келіп жатыр. Көп болашақпен қаншама былай оқып жатқандар. Бірақ содан біздің елдің бір беделі, бір ғылымы, білімі, технология сондық дамып кетіп жатқан жоқ. Суға сіңіп жатыр ма? Қайда сол білім? Енді оны екі түрлі жақтан да қарауға болады. Біріншісі, біріншіден соларды болашақ бағдарламасымен шетелге жіберіп жатқан мемлекеттің өзі оларды бақылауда ұстап отырған жоқ. Яғни кім қайда кетіп жатыр, келгесін ол не істеді, ол орналасты ма, орналаспады ма? Ол ана қайтып келетін маманға біз сол істейтін жұмыс істейтін жерді дайындадық па, дайындамадық па, ол алаң бар ма, жоқ па, онымен ешкім бас қатып жатқан жоқ. Мен болашақта оқып келген өте патриот, отансүйгіш бірнеше жігітті білемін. Англияда, Америкада 3 жыл, 4 жыл оқып келген, келіп Қазақстанды салпаңдап жүреп жүріп бірде бір мемлекеттік қызметті маңайынан жүргізген жоқ, ешқандай бір маңызды істерге жолатқан жоқ. Клан клан болып бөлініп алған, анау ананы анау ананы мүйіздеп мүйіздеп ақырында олар отанға өкпелетті да қолдарын бір бір сілтеп сол оқыған жақтарына қайтадан кері кетіп қалды. Оларды әй саған төленген ақша мемлекеттің ақшасын қайтар деп жатқан адам жоқ. Ол өте бір дүниесіз, салдыр салақ, басқарусыз кетіп бара жатқан бір мемлекет қой енді мынау. Екі президенті бар деген сияқты жаңағыдай парламентінде жасы 70-80 асып кеткен адамдар отыра береді. Сосын басында сондай болып жатқаннан кейін құйрығы солай шіріп жатады да енді. Енді екінші бір жағы бар, жалпы ондай оқуға жіберуден алдын оқуға баратын адамдардың өзінде мынандай фундаментін қалыптастырған кезде қазақы дүниетанымда қалыптасу керек. Яғни сіз мына алдыңғы ғалымдарды көретін болсаңыз, Қаныш Сәтбаевтарды, Бауыржан Момышұлыларды, біздің тұлғаның қалыптасу деген бір проект болған, біз біраз зерттегенбіз, мұхит дегенбіз. Соның ішінде мына Қазақстанның дамуына өркендеуіне қатты үлес қосқан ғалымдарды, батырларды, ғұламаларды бәрін тексердік. Соның бәрі 10 жасына дейін бүкіл батырлар жырын жаттап, бүкіл діни қисса жырларын бәрін жатқа соғатын болған. Бауыржан Момышұлының ұшқан ұя деген естелігін оқитын болсаң, өзінің балалық шағы жайлы жазған. Соның ішінде ана әжесі қыз тумастың ба, өзіне қанша қисса айтып берген. Бәрі мен айтып жүрген қиссалардың бір 6-ауын ба, 7-ауын ба жазып тастаған соның ішінде. Сондықтан ондай шетелге бар, мен андай технология оқимын, мынандай технология оқимын деген адамның жас өреннің көкірегінің өзінде сол хикметтің рухани ілімнің бір фундаменті сәулесі болу керек. Соның үстіне барып қондырылу керек ол рационалды ғылым деген. Сонда ғана жеміс береді. Ал егер өйтпейтін болсаң, онда маргинал қазаққа айналасындағыны өзіңнің тіліңнен, дәстүріңнен, тарихыңнан, туған топырағыңнан ешқандай әсер алмайсың. Әлемнің кез келген жағына жаңағыдай қаңбақ сияқты домалап барасында жоғарғы жалақы төлейтін бір жерге тамыр жібересің да сол жерде бала шағаң өсіп өніп сол жерде сіңіп кетесің, құрисың, жоғаласың, болды. Жақсы. Жалпы қоғамдағы барлық қиссаға тіреп қойған жоқсыз ба? Жоқ, мен қиссаға тіреп қойған жоқпын. Мен рухани ілімге тіреп қойдым. Яғни кез келген адам профессионал өмірді сүрерден алдын, үлкен бір теңізге түсерден алдын шашылып қалмас үшін есейген кезінде бағыт бағдарын дәл анықтап алу үшін фундаментіне сол нәрселерді құйып тастау керек деп айтып жатырмын. Енді оны кім қалай құяды, оны өзі біледі. Ол жерде мен дайын рецепт ұсынбаймын, бірақ өзім бір рецепт, өзім бір нұсқасын ұсынамын.
Bırak başka da adamlar menin de variantlarım var deyken olsa onların bərin biz hoş görümüz bolıp bitti. Yani meninki gana dürüst başkanı dürüst emes deyip ayta almayımız. Jaqsı, tüsündük. Qazırgı qazaq qoğamın qarap otursaңız, ya, jastarı geldi, jaña aytıp jatırmız, intellektual jastar deyimiz. Intellektual jastardın əsiresi bir men baykaytınım, bulardın boyunda nihilistik ustanım var. Yaki burnundan gele jatkan bizim dasturlu dünyelerde, dasturlu ustanımların bärin joqaru, jaña oy tiyu, mınau dürüst, mınau bulay bolu kerek, mınau eskiliktin nişan degen siyaqtı. Bul zayırlı bilimdi buğunun gelgeni ma, joq elde qatelesip jür ma? Енді оны мына немен мен де осы жайында бірінші жігіттермен кеше ақылда сөйлестім. Олардың енді әртүрлі бола береді енді. Көбіне мына ескі жол, ата-бабамыздың жолы, дәстүрлі жол, дін, ислам деп дінді насихаттаған, діннің атынан сөйлейтін адамдардың шамадан тыс надандыққа ұрынуы, жандай радикальный уағыздар айтуы сосын өте не тактичный дейді ғой, қалай осылай мәдениетсіз сөйлей берулері, сосын анау әйелдерді қамшымен сабап тұрмасаң, әйел деген өзі сұранып тұрады дейтін сияқты надан орта ғасырлық уағыздарды ашықтан ашық мешітте жұма намазда айта бергеннен кейін ол жастардың бүйткен дінің де діншілің де діни уағызың да к черту деп айтатын нигилист жастардың шығуы ол нормальный құбылыс, ол кәдімгі реакция, ол солай солай болатын алдын ала біліп отырасың сен. Енді 3000 адамды, 1000 адамды, 2000 адамды жұма намазға мешітке жинап алып, қатындарын сабап тұрыңдар деп надандық насихаттап отырған жерден Европа көрген, батыс көрген, оқу көрген көз ашық кез келген қазақ өрден шошиды. Кез келген адам одан кейін ол ортаға сіңбеу үшін, ол ортаға кірмеу үшін оған қарама қарсы міндетті түрде сондай нигилистік уағыздар айтады. Сондықтан бұл нигилизмді тоқтата алатын Қазақстанда бір ғана орталық бар, ол мұсылмандар діни басқармасы, мүфтият. Мүфтият деген ол мемлекеттің ішіндегі мемлекет почти что. Оның рычагы, оның әлеуеті, потенциалы, оның құрамында ғалымдар, ана имамдарға берілген мүмкіндіктер деген, онша-мұнша әкімнің қолында жоқ мүмкіндіктер бар олардың қолында. Егер олар рухани кәдімгідей мына ислам өркениетінің философиясына, руханиятына, мәдениетіне терең бойлап, жұма намаздарда жұма намазға келген адамдардың көкірегіндегі экзистенциялық сұрақтардың түйінін тарқатып бере алатын жағдайға жетсе, және олар исламды насихаттаған кезде жастарға оны өзінің ата-бабасының тарихымен, ата-бабасының шежіресімен, өзінің туып өскен көлсімен, суымен, тауымен, айналасындағы жосып жүрген жан-жануарлармен, аспандағы ұшқан құстармен бәрін аңыз қиссамен байланыстырып бір болмысқа әкеп тақап бере алатын жағдайға жетсе, онда ол жастар нигилист болмайды, олар оның қолдаушысына айналып кетеді міндетті түрде. Ал біздегілер, сен ана жерге барып қазір дін, мен де уағызшыларды тыңдаймын, былай дін уағыздайтындарды тыңдап отырсаң, ананың ішінен мен қазақтың өмір сүріп өткен 1000 жылдық тарихын, 2000 жылдық оның дәстүрін, шежіресін ештеңе көрмеймін мен ол жерден. Тек қана атын естімеген, орта ғасырдағы Бағдат па, Ирак па, бір жерде бір өмір сүрген бір арабтың ғұламаларын ибн бәленже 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 би деді, ибн түгенбай түгенбай би деді деп айтып отырады. Енді ол айтып отқан адамның әңгімелері сол замандағы адамдардың, сол Бағдаттың маңайындағы әртүрлі қысымға ұшыраған адамдардың сұрағына жауап берсе жауап берген шығар енді. Мүмкін жақсы нәрсе де айтып отырған болар олар. Бірақ 21-ші ғасырдың 2020-шы жылында өзінің заманына байланысты рухани психологиялық сұрақтардың қысымына түсіп қалған маған басқа жауап керек қой. Яғни имам өзі өмір сүріп отырған ортаның өзімен замандас адамның көкірегіндегі сұрақтың жауабын дәл сол кезінде, дер кезінде, дер мезетінде заманына лайық модерн тәсілмен сарт еткізіп жауап бермесе, бұл нигилистер көбейе береді, көбейе береді, көбейе береді. Жақсы. Нигилистерді сөкпейтініңізді білдім. Айтпай қойсын оларды. Дәл осы ұсынысыңызды діни басқармаға айттыңыз ба? Мен оларға осы айтып отырғаным, сол діни басқармаға айтқан ұсынысым, олар қазір мені тыңдап отыр. Жақсы. Кеттік. Тыңдап отыр ғой. Жақсы тыңдаса. Иә, тыңдап отыр. Үнем біздің айтатын тағы бір дүниеміз бар. Осы елде кез келген бір жағдай болсын, анау кезінде шықты ғой, ана сәукеле киген бір жалаңаш қыздар шықты, бірдеңе шықты, сол кезде үнем айтамыз.
Ey mine mino kazaktyn ulttyn kundulygy qurup bara jatyp, kazaktyn ulttyk kundulygyny saktap kalyymyz kerek. Ulttyk kundulygyny küçeytü kerek diýin. Aýtylat, aýtylat, aýtylat. Bırak. Nakty bir kadamdardy görmeýmiz. Osy ulttyk kundulyk degen närsege gylym ne diýdi? Jäne kazaktyn ulttyk kundulygy men hamzatka ortak kundulyk ekeu bir närse me jokpa? Ya bunu eksistensializmde osmen aynalsat. Ягъни ул ulttyk kundulyk dep turgan närseň bulay sırtkı formasında jan forma выражения diýdi go, özüniň bar ekenin bildirýän formasında gana ol ulttyk bolup turady. Bırak onun adamzatka arga jaktagy közge körünbeýtin sunup turgan adamga beretin estetikalyk lezzaty ýa-ki bolmasa onun bir sunup turgan bir gumanistik ideýasy ol bäri objektivdi ortak bolat. Sondan da mana eksistensializm degen ne degen kezde objektivdi närseni subjektivdi jol menen tüsündirüü dep aýtat. Ягъни, мындай былай түсіндірейінші саған. Мындай ғалымдар бар. Мына бізде сабақта өтіп, мен мұғалім айтады. Мына объективизм дегенді үйреніп алды дейді да, жастар дейді өздерінше дейді. Енді ортағасы, 19-шы ғасырда да болған ғой бұл. Сөйтіп дейді, объективті болуымыз керек біз. Біз ешқандай тарап ұстанбауымыз керек. Біз бәріне бірдей тарапта тұруымыз керек деп центрге барып тұрып алады дағын дейді. Сосын ана үй деді, мына би деді, пәленше би деді, ана деп бәрін көзқарасын ортақ қып береді дағыны, өзінің позициясын, өзінің көзқарасын, өзінің переживаниелерін, өзінің не сезініп, не қойғанын айтпай қояды дейді. Бұның ең жаман жері дейді, Керкегордың оларға қарсы шыққан себебі дейді. Керкегор деген осы эксистенциализм негізін қалаған, сол субъективизмді бастаған сол жерде жағы. Объективті шындықты субъективті подходпен шешеміз деген ғой. Яғни ол айтады, дейді, сен дейді мұнафық 200 адам болып кеттің ғой дейді да, бәрінің пікірін айтып келесің дағыны өзіңдікін жасырып қаласың дейді да, сен өзіңнің қай тарапта тұрғаныңды мен қайдан білемін дейді да, сен кімнің позициясын қорғап тұрғаныңды мен қайдан білемін деп айтқан. Соны маған айтып жатыр, мысалға дейді да, осы жерде объективті боламыз деп исламды зерттеп жүрген ғалымдар көп, міне жастар да көп деп қояды. Е мен соларға айтамын дейді да, сендер қызықсыңдар, өздерің ислам танушысыңдар, өздерің ошоға түстіңдер, өздерің 10 жыл Құран оқыдыңдар, 5 жыл хадис оқыдыңдар, сондан оқып келіңдер дағыны, енді келіп ешқандай тарап ұстанбаймын деп айтасыңдар. Онда әу баста осы өркениеттің фундаментінде тұрған пайғамбардың өзі ол бір тарап ұстанған адам ғой. Ол нақты бір жағында тұрып өзінің дұшпандарымен ұстасып майданға дейін кіріп қылыш сермеуге дейін барды ғой. Мысалға ол ұстасты ғой біреулермен нақты. Олай болатын болса дейді, сен де қоғамға кірдің ба субъект ретінде, онда дейді, өзіңнің қай позицияда тұрғаныңды айқын білдіре отырып объективті нәрсе насихаттай алатын мастер болуың керексің дейді. Сондықтан мен қазір көрдім, біраз жігіттерді оқыған көз ашық, өте қорқақ, өте сондай жылтыр мұнафық 200-ді олар объективизм деген нәрсенің ішіне кіріп алады. Яғни енді нақты енді өзіңнің көзқарасыңды айтшы, ал не дейсің енді десең, жоқ, мен ғалыммын ғой, маған көзқарасты білдіруге болмайды, мен объективизм ұстанамын дейді дағыны, мыжып отыра береді. И соның кесірінен нақты дұрыс әңгіме айтып тұрған адамды қолдамай қояды. Соның кесірінен ана жақсы әділдікті қорғап тұрған адам қолдау таппай өліп қалады ана жерде, поддержканың аз болғандығынан. Сондықтан да ағылшындарда жақсы бір мақал бар, осыны бізді үйретеді. Ұмытпасам қалай, the great ignorance to be ignorant to the ignorance of people ма, сондай қазақшасы, ең ұлы надандықтың атасы дейді, мына халықтың ішін жайлаған надандыққа қарсы күреспеу дейді. Оқыған, тоқыған, ілім алған адам міндетті түрде надандыққа қарсы майдан ашуы керек. Қоғамға надан пікір тараватқанын көрдің ба, болды сен атқа қонуың керексің. Ал олардың атқа қонбай тұрғанының негізгі себебін мен біліп тұрмын. Ол сен бір позицияны субъект ретінде қорғайсың ғой, иә? Міндетті түрде дұшпан табасың. Саған қарсы атака басталады. Сені қарсы тарап шабуылдайды. Сен соған психологически төтеп беруің керексің. Бәріне беретін жауабың болу керек. Бәріне не десе, ә десе, мә деп тұруың керексің. Осыдан осындай психологиялық шабуылға қорқатын қуыс кеуде қорқақтар, мен объективизммен ғана айналысамын, мен сені де қолдамаймын, оны да қолдамаймын, мен ортада тұрған, мен судья сияқтымын деп қашып құтылады ана жерден. Соның бәрін осы экзистенция психологиясын оқыған кезде үйретеді сол жерде. Ей, батыр адамдар субъектіден шығады дейді. Яғни нақты бір позицияға беки,
өзінің көзқарастарын ашық айтады, содан кейін барып шығады. Мысалға, мен де осы айналысып отқан шаруамды, иә, мен Қожа Ахмет Яссауидің жолын ұстанам, Яссауидің мәдениетін насихаттаймын, мен зікір салам, мен суфизмді қолдаймын деп айтам. Менің субъект ретінде позициям осы. Және оны ашық айтам. Ашық айтқаным үшін де мені осы үшін, осы көзқарасым үшін енді адамдар шабуылдайды қарсы тарап. Мен де егер қашып құтылам дейтін болсам, ой бай, мен ғалыммын, мен объективизм ұстанамын деп, мен де қашып кете аламын. Қанжар мырза, мен бағанағыда айтқам, діни көзқарасы маған біреудің қызығы емес. Қандай? Маған дінің қандай, жаңағы қай діндесің, қалай құшу, маған мүлдем қызық емес. Мен оның діни сауат үшін, діни несі үшін, Құдайдың алдында күнәсімен, жақсылық үшін мен жауап бермеймін, сондықтан мен шатағым жоқ. Ары қарай кеттік. Жаңа өзіңіз айттыңыз. Ағылшынның мақалын келтірдіңіз ғой. Қоғамның ішінде надандықты көрдің бе, бірден атқа қон дедіңіз. Иә. Қазақ қоғамының ішінде надандық бар ма? Енді ол мынандай надандық бар, андай надандық бар деп мен айтатын болсам, онда мен моралистке ұқсап кетемін, конченный. Ал бізді көріп отырған мына жерде қазір қанша міне 490 адам телефон қосылып тұр ма, олардың бәрі иә қандай надандық бар екенін прекрасно біледі. Менің айтуыма, менің тәпсірлеуіме бір де бір қазақ мұқтаж деп ойламаймын. Егер мен отырып алып мынандай надандық бар, мынандай надандық бар деп айтатын болсам, онда біздің көрермендерді сыйламағанымыз болады. Яғни сендер көрмейсіңдер, мен сендерге көрсетіп берейін деген бір мақтаншақтық, тәкаппарлық болады. Зачем? Надандық, этим все сказано, все болды. Сіз жаңа объективизмге салып өзіңіз қашып отырсыз ғой қазір. Жоқ, мен морализмнен қашып отырмын. Айтыңызшы, мен сұрақ қойдым. Біреу айтса, қандай сұрақ қойды, мен сол үшін айттым дейсіз, кеттік ал. Нақты сұрақ. Қандай надандық бар қазақ қоғамының ішінде? Бар болса егер. Енді ал, асқа, жарайды, асқа бармай-ақ қояйық, асқа бармай-ақ қояйық. Ең үлкен надандық, иә, ең үлкен надандық. Мен саған айтайын ал. Құдайдың құтты күні көтеріліп жатыр. Қазақтың жігіттерінде семьяға үйленген кезде семьяны сүйреуге мен жауапкершілік арқалаймын. Семьяны, әйелді сүйреу, бала шағаны сүйреп жүруде негізгі 80% ауырпашылық еркектің мойнына түседі деген жауапкершілікті алмай тұр, иә. Сосын ана танымайтын қызды зорлап алып қашып үйлену, содан кейін ана Оралдағы көрдің бе әйелін сабап екі баласымен қосып өртеп жіберді. Сосын мына неде Ақтөбеде ажырасып кеткен әйелдің артынан іздеп барып әпәдем келіншек сабап бетін бәрін пышақпен тіліп тастады. Енді сен надандық деген қайдан шығады дейсің? Мен біреуін ақ айтайын мақұл. Енді соны ана жерге барып фейсбук андамында жариялап мынау не масқара десе, оқыған, көз ашық, әжептәуір, орта көрген деген қазақтың жігіттерінің өз астына барып сауап тілінен тапқан деп жазып отыр. Толып тұр ғой ондай көзқарастар. Ал маған күніге 10-15 әйел звондайды. Мына күйеуім не істеймін мен дейді. Мен тапқан, ол өзінің тапқан табысы қой ол таппай кетсін дейді. Менің тапқан табысыма издевенствіп отырып алды дейді. Енді оған да көніп едім дейді. Мақұл, мен ақ асырайыншы ол сенің әкесінің баласы болып, баласының әкесі болып ақ отырсын енді, әйтеуір былай былай шыққанда әйтеуір байы бар деген, аты бар дегендей. Енді бұл менің тапқан табысыма карта ойнап игровой автоматтарға баратын болды деп айтады. Жаман көрді соны, не істерлерін білмейді. Мен көмектесе алмаймын оларға, қайтып айтамын мен оған. Сондықтан осыны да кішкентай кезінен қиссамен бастайық деп айтатын себебім сол. Яғни жаңағы қиссада келе жатып адам ата хауана келе жатып, хауана бірінші бүлдіреді ғой жаңағы тыйым салынған бидай ағашын жеп қойған кезінде жұтып қояды дағыны. Енді адам атаға келіп сен де же деп жұтып жатқанда жебірейіл келіп қылғындырған кезінде мына жаңағы бидайдың орнын томпайып шығып кетті дейтіні. Сонда жебірейіл айтады ғой, адам әлі шансың бар, дереу мынаны тыйым салған нені құсып тастап түкір мынаны, Құдайдың қарғысына, қаһарына ұшырайсың деп. Сонда адам ата айтады ғой, жоқ дейді, хауа ана жеп қойды дейді. Енді қандай азап шексек те, қорлық шексек те бірге көруіміз керек. Енді мен әйелімді бүйтіп қара бет қылып, енді өзім жерде жаңағыдай періште болып жүре алмайды екенмін, болды енді не болса да тәуекел ет деп тас жұт, ажал келмей өлмек жоқ деп жұтып қояды сол жерде. Содан бастап мынаны кадык дейді ғой орысшаны, жұтқыншақ томпайып тұрған. Осыны еркек адамның әйел алдында арқалаған жауапкершілігінің символы деп айтады қиссада. Соны анау кетіп бара жатқан кезінде адамды тыржалаң ашып шешіндіріп бәрін несін алған кезінде әйел адамның ғана сырғасына алтын күмісінен жаңағыдай тиісіп еді да бұл сенің сәнің болады деп кетіп бара жатқанда айтады ғой, ей адам, мына әйелдің хауа ананың ар ұят намысын аман есен сақтап осы жаққа қайтып алып келу сенің мойныңдағы міндет болады дейді. Сондықтан осы нәрселердің бәрін осындай түбінен бастап осыны антология деген, осы антологиялық таным деген мен біреуін ғана айтып отырмын.
Al bulay mektepteki muallimlerdi korlaw, kızdı korlaw, ayıldı korlaw. Jandy kişi üylenetin kezde de misalğa bir mahabatpen, romantikamen bir asa köyüktü bolmasa, işki jan dünyası sulu, jap jaynap jaynap turgan ademi kızlardın işki dünyasına üngülüwdin ornına anday связьна табатын табысына карап сон үйлөнүп алып сон жек кою деген өткөндө гана бизге бир келинчек ой байлап кетти мисалга алдап сулдап үйтпөйтүп жана бир крутой болуп көрүнгөн үйлөнгөн карыса издеренис акырында алды дагыны кыйнап кыйнап эң соңунда сол күйөө менен шагайма беш агайма турду элден уялган акырында салондон алган суу жаңы машинасын берип арең кутулдум деп айтып отур мисалга сонда анау бопсалап күн көрөт и соны енді қоғам айыптаудың орнына мала десе красавчик деп айтады. Жақсы. Қараңыз, қисса тыңдаса, егер олардың көкірек көздері ашылса, мұндай жағдай болмас еді дейсіз. Дұрыс қой. Енді азаят, по крайней мере. Жақсы, по крайней мере азаят. Бірақ енді ана орта жаста қазір сол бүлдіріп жүргендер болса, олар енді қисса тыңдаудан кетті ғой, енді олар өтіп кетті ғой мынау. Енді бұларды емдеудің жолы бар ма? Әлде олар өле өлгенше осылай бәрі бір-бірін қорлап өте ме? Адам деген рухани оянысқа түсіп өзіне экзистенциялық сұрақтарды қойған кезінде детерминизм деген жүрмейді руханиятқа. Яғни адамның рухани болмысына детерминизм жүрмейді. Яғни алдыңғы болған оқиғалар болды, енді өле өлгенше оны анықтап, жаңдай таудан жылжыған мұз сияқты оны сүйреп әкете береді демейді. Адам кез келген сәтте өзінің бойындағы ит мінезіне өзінің психологиялық мінез құлқына қарсы тұра алатын жалғыз тіршілік иесі. Сондықтан да оны Құдайдың халифасы деп ұлықтайтын себебі сол. Өзіне өзі қарсы тұра алатын болғандықтан. Я, дұрыс. Ол енді 35-40 жасында қиссаны оқып, сіңіріп, құлаш-құлаш жырларды жатқа айтып, аузын ашқан кезде аузынан дүр, гауһар, маржан төгіліп тұрмауы мүмкін. Бірақ жоқ дегенде ол болды. Так жить нельзя. Мына өмірді өзгертемін деп ол өзгеріп кете алады. Демде. Жақсы. Дексе болды, өзгеріп кетеді. Ал енді ойбай жаңдай мудрец болады деп айта алмаймыз. Ал енді ол аузын ашқанда аузынан гүл төгілу үшін, иә, дұрыс, ол 10 жасынан бастап жаттау керек. Жақсы. Санжар мырза, қазір сіздің 7 балаңыз да Түркияда ма қасыңызда? 6 ғана. Үлкені студент сояқта оқиды. Жақсы. Қараңыз. Біз Қазақстанда мынадай қорқыныш бар. Қазақстанда жүргеннің өзінде анау интернеттен қарайды, бәрі шошиды. Ойбай, мына балаң не көріп жүрген қараңдар, мына қыздың не көріп жүрген қараңдар, бұзылып кетпесін, анау жәмән батыстың тәрбиесі кетіп кетпесін, көрмесін, мына бүлінбесін дейді. Деп қорқып жүреді ата-аналар, өздерінің фобиясы бар. Сіздің 6 балаңыз қасыңызда жүр, өзге мемлекетте. Сіз қорықпайсыз ба, өзге елдің мәдениетіне жұтылып кетеді ау деп? Менде ондай қорқыныш жоқ, өйткені біріншіден бұлар біріншіден ол түрік тілі деген қазақ тіліне жақын, мүмкін мәдениеті, діні бізден ешқандай айырмашылық жоқ. Сосын бұлар да жаңағыдай өздері, бұлақта да жаңағыдай, біз Яссауидің шәкірттерінің қалыптастырған рухани жемісін жеп жүрген адамдармыз, біз қазақтарға сондай бір құрмет көрсетеміз деп айтатын түріктер де жеткілікті. Одан бөлек бұлар енді 6 болғаннан кейін үйде тек қазақша сөйлеседі, дағыны бұларды түрік тілі сіңіп кетпеді. Көшеге шыққанда сөйлейді, бұлай үйде тек қазақша. Оның үстіне мен Құдайдың құтты күні минимум 45 минут, я 1 сағат өзім, я болмаса әйелім, болмаса үлкен қызым, кішкентайларын қолға алып тағыны Құдайдың құтты күні міндетті түрде 45 минут, я 1 сағат қисса жырларды жатқа соғу керек. Жаттаса да жаттайды, жаттамаса да жаттайды. Ол мәселеде оларды таңдау еркімен бермеймін оларға. Қаласаңдар жаттаңдар, қаламасаңдар жаттамаңдар. Мен сендердің қалауларыңа қол сұқпаймын деген өйерде подход жүрмейді. Оны американдық гуманизм дейді. Жаңа өзіңіз айтқан еркіндіктен айырып отырсыз ғой балаларыңызды. Иә, дұрыс айтасыз. 24 сағат, иә, дұрыс айтасыз. 1 сағаттың ішінде 24 тәулікте 24 сағат болса, соның ішіндегі 1 сағаты менің ата аналық құқығының сағаты, ол оларға құндылық құятын. Ол менің сағатым, олардікі емес. Жақсы. Анау бағана өзіңіз айтқандай, балаларыңыз, қыздарыңыздың кімге тұрмысқа шығады, кімге үйленеді, онысына араласпайсыз ғой бірақ. Иә, оны араласпаймын, бірақ олар ана көкіректеріне сондай қиссаның құндылығын алғаннан кейін бағыттарын қалай қарап алу керек екенін өзіне түсініп болып тұрады. Жақсы. Сондықтан
ана әбден Қожа Ахмет Яссауидің, Арыстан Бабтың жырларының бәрін жаттап алған, мына Құран қиссаларының бәрін жаттап алған адамдардың жаңағы джек, поп, моп соптарға бір құлап тұратын несі байқалмайды қазір. Мына бір жаңа өзіңіз жалпы, Нартай, бір нәрсені білші, Нартай, бір нәрсені айта кетейін. Жалпы, біреуге жұтылу деген не? Біреуге жұтылу деген мәдени жеңіліс табу деген сөз. Яғни, егер сен өзің ұстап отырған мәдениетің, руханиятың шірік болса, әлсіз болса, нашар болса, саған рухани ләззат сыйламаса, сені өркениетке сүйреп, ғылым білімге жарыққа тартып шығара алмайтын болса, сол кезде сен сынасыңдағыны өзіңнің мәдениетіңнен бас тартып біреуге жұтыласың. Ал менің бұларға беріп атқан нәрсем, бұлардың қарсы тарапында тұрған адамдардың мәдениетінен, руханиятынан асып түсетін болғандықтан, бұл оларды менсінбейді. Мысалы, мен өзімнен де байқаймын. Маған мысалға түкті қызық емес басқалардікі. Жақсы. Мына нәрсе. Бағана енді бірнеше жаңа ғана қандай кемшіліктер бар дегенде қоғамның бірнешеуін атадыңыз ғой. Тағы бір айдың көлемінде қой деймін. Қызу талқы болды бізде. Фейсбукқа не шықса соны талқылай салады. Қазір мен таңғаламын кейде бізде қоғамға. Былай болды. Бір ролик түсірді көрдіңіз. Минюк деген қыз. Көрдіңіз ғой. Мен көрген жоқпын, былай естідім, таппадым оны. Маған толық нұсқасы келмеді соның. Жарайды, не дейді сонда? Минюк деген қыз отырады, анау таксист болып келеді, жігіт тоқтайды да, әй, мынауың не, масқара ғой, сен жезөкше емессің ғой, басқа да басқа, апаларымыз былай киініп бедіреп, ана қыз отырып қалады, әйтеуір ойланып қала ма солай. Содан оның аты роликтің жезөкше болып шықты. Содан біздің қоғам тарс бөлінді. Бір тарап айтты, молодец, мынау керемет ролик, ғажап, міне дұрыс деді. Бір тарап айтты, жоқ, бұл қыздың арын таптау, қысқа юбка кигеннің бәрі жезөкше емес, кім не кисе де өзі білсін, айналайындар ау деді. Екі жақ соқтығыстыра қалды. Сіз қай тараптасыз? Бұл жерде атам заманнан бері, адамзат пайда болғалы бері бұл мәселені шешіп тастаған. Оны алтын аралық дейді. Орысша золотая середина дейді. Мына исламды да айтқан кезінде ғұламалар, ей, ислам діні алтын аралықтың діні деп ғұламалар басында үйретеді. Мысалға, маған да дінді үйреткен кезінде ислам діні деген я шектен шығу емес, я салпаңдап қалу емес. Алтын орал орталықта тұру, әр нәрсені өзінің Тәңір тағала белгілеп берген межесінде қолдану деп айтады. Сондықтан бұл жерде сен тылтитып жағы мини-юбканы кисең де, я соссаң да одан бір сен не өзгереді деген ар жағында тұр да, енді экзистенциализм, логотерапия деген нәрсе оның киіміне оратылып қалып, мынаны соссақ па екен, қысқартсақ па екен деп басын қатырмайды. Ол ана болмыстың иесі алтын аралықты ұстап тұра алатын сана сезімге қайтсе ие болады деп қана қояды. Сондықтан қазақы тәрбие алған, ата әжесінің мейірім махаббатына қанып өскен, кәдімгі кішкентай кезінде мынандай классикалық құндылықтарды көкірегіне сіңіріп өскен қыздарды сен қинап мини юбка кигізе алмайсың. Оларға сен даже оның пайдасы туралы уағыз айтсаң да, олар жүрек қалауымен жүреді дағыны, олардың көкіректері бәрібір жоқ, мынау что-то не то, мынау біз дұрыс киінуіміз керек деп тұрады. Ал енді жаңағыдай реакция деген нәрсе бар қоғамда. Бір нәрсені бір моральды сен қатты бір насихаттап қолдан жаңағыдай газды беретін болсаң, онда нигилистер тарапы резко оянады да, олар реакция көрсетеді. Реакция көрсеткен кезінде мини юбка емес, олар саған ерегіскен кезінде тұржалаңға шығады нудистер болса. Ерегіседі. Не істейсің ал? Атасың ба? Өлтіресің бе? Ол айтады, ал мен сен кеше мен мини юбка кигенім үшін жезөкше деп айттың ғой сен дейді, иә мен тыржалаңға шығамын, ал білгенімді істей ал дейді. Жалпы сонда реакция деген нәрсе содан шыққан. Яғни бір нәрсені асыра сілтеген кезде екінші тарап одан да асыра сілтейді мәсаған деп. Сондықтан бұл жерде спасение, яғни бізді құтқаратын жалғыз жол аманда, адамның көкірегі, адамның жүрегі алтын аралықты интуитивті деңгейде сезіп тұру керек өзі. Соны мына не үшін логотерапияда адамның жүрегін сымыслауы локатор деп айтады. Яғни мәнді мағынаны толқынын дұрыс ұстайтын локатор деп атайды. Яғни неғұрлым адамның жүрегі таза болса, неғұрлым ар ұят жарқырап жақсы жұмыс істеп тұрса, қалай киіну керек, қалай сөйлеу керек, қандай көлікке кіммен отыру керек, оның бәрін өзі біліп тұрады. Жақсы. Мына сұрақ. Кім қандай киім кисе де өзі білсін деп айтқан азаматтың бірі менімен де сұхбаттасып еді. Молдияр Ергебеков деген мырза. Я білемін ана. Я, ана неге жаңағы қыздарды сабайтындарға қарсы соғыс ашып жүр ғой ол. Иә. Сіз оның бір қолдап бөлістіңіз.
Ya мен оның сол несін қолдарым. Жоқ, ол емес, одан бұрын 7 тамыз 2019 жылы. Міне. Жарайды, жарайды, иә. Содан? Да, былай. Тони Моррисонның қаза болуына байланысты оның мына бір сөзі жария болды ғой, соны қолдадыңыз анау. Жаңағы фашизмнің өте маңызды функциясы бар, ол назарды басқа жаққа аудару дейді, адамды әуретеді. Алдымен мысалы алға шығып бара жатсаң, сенің тілің жоқ дейді, 20 жыл тіліңнің бар екенін дәлелдеумен өткізесің. Одан кейін сенің бас сүйегінің формасы дұрыс емес дейді. Ал сен дұрыс екенін дәлелдеп жүресің. Одан кейін сендер де ешқашан мемлекет құрған емессіңдер дейді. Сен өзіңде мемлекетің бар екенін дәлелдеумен жарты ғұмырыңды өткізесің дейді. Мінекей осы бір мысалды айтқан Тони Моррисон осыны Молдияр жазды, сіз бөлістіңіз. Демек дәл осындай қазақ қоғамының да назарын, қазақ қоғамының дамуын тоқтатып, назарын жан жаққа бұруға жасалған қадамдар бар деп ойлайсыз ба сіз? Және ол қандай қадамдар? Кімдер жасап жүр оны? Енді бұл тамыры терең саясатқа кететін нәрсе. Енді бұл саясатты негізінен жүргізетіндер маргинал қазақтар. Яғни маргинал қазақтар деген сөз өзінің ана тілінен, ата бабасының тарихынан, туған жерінің руханиятынан, рухани тізбегінен ажырап қалады дағына. Олар ана анекдоттағыдай ғой, жаңағы қоян жүгіріп жүр екен байдан шыққандар қайда барады дегендей. Ана не таза орыс этносына барып қорқып орыс болып кетті. Қазақ қоғамын неге әрі бері әркім бір алаңдата береді? Иә, енді алаңдата беретін себебі жаңағы негізгі себебі маргиналдарда болып тұр ғой. Яғни маргинал қазақтар деген айттым жаңағыдай. Қай топқа қосыларын білмейді. Тілдері орысша болады. Бір таза орыс этнос болып тағы кете алмайды. Қай дінде, қай өркениетте оларда проблема идентификация ғой. Нақты өздерін әлемге кім ретінде танытып кіретіндерін түсінбейді. Мысалы, паспортын жоғалтқан адам сияқты болып тұрады ғой. Енді қазақ тілді қазақтар саны көбейіп жатыр, талабы көбейіп жатыр, тілді қайтар, ананы қайтар, мынаны қайтар деген сияқты талаптарды күшейте береді ғой, енді жоғарыға қарай қысымды давлениені өсіреді ғой. Сондықтан ана қазақ тілді орта үнемі бөлшектеніп, үнемі қараңғылықта, үнемі сондай дезинформацияда, үнемі сондай конспирацияның құпия бір ешқандай мәні мағынасы жоқ ақпараттардың соңында салпаңдап сол бір бірінің бетін шиедей тырнап отыру үшін ортаға арнайы тастап отырады ғой. Енді оның не үшін тастайтынын біз жалпы білеміз. Жалпы иә, маргинал қазақтардан шығатын. Бірақ нақты қай жерде қалай жүзеге асып жатқанын біз біріншіден біле алмаймыз, себебі саясат деген өте құпия терең жасалатын нәрсе. Екіншіден ғайыптан тайып сен сондай ақпаратқа қол жеткізіп біле қалған күннің өзінде де екі күннен артық өмір сүрмейсің. Жақсы. Неге бізді сондай нәрсеге ертіп алып кету өте оңай? Оның бірақ жол оңай бірақ себебі бар. Негізгі себебі геноцид. 1932 жылғы аштық, 36 жылғы ату шабу. Себебі бір нәрсені біліп ал. Ол да мына неде логотерапияда бар. Эрвин Штраус деген немістің ғалым болған, сол жақсы жазған бұны. Себебі адам ол айуан насеком емес, адам құмырсқа емес, адам бал арасы емес, личинка болып шыққаннан кейін автоматты түрде сенің міндетің мойныңа жүктеліп тұрмайды. Яғни құмырсқа жұмыртқаны жарып шыққаннан кейін алдыңғы ата бабалар қалай бидай жинады, ұяны қалай соғушы еді деп бар біреуден бар мастерден бар үйренбейді, ол инстинктпен кете береді ол жерде. Өде құмырсқаның илеуінде араның жаңағыдай тайпасында көсе мастер ұста пұста деген жоқ ол жерде, инстинкт басқарады. Ал адамдарда керісінше тарихи тізбек деген бар. Яғни бір өркениеттің нышандарын, өркениеттің мәдениеттің, руханияттың нығметтерін алғаннан кейін міндетті түрде біреуге үйретіп отыратын мастерлер керек. Ол ұрпақтан ұрпаққа, ұрпақтан ұрпаққа беріліп ауысып отырады. Осы тарихи тізбекті Сталин 32 жылдан бастап аямай қырды, өзі 53 жыл өлді ма? Өлгеннен кейін де инерциясы бір 3-4 жылға дейін жалғасты. Сонда 32-ден 28-ден бастайды негіз қазақтарды қыру. 28-ден 55-ке дейін барды деп есептейікші. Сонда қанша жыл болады? Бір 30 жылға жуық уақыт. Осындай жалған ақпаратқа сенбейтін, ақжүрек адамдарды қолдай алатын, жомарт, мәрт, көкірек көзін ашуды білетін адамдардың бір қабатын қырып жібергеннен кейін оны қайтып қалпына келтіру енді жүздеген жылдарға созылады. А бізде әлі 100 жыл өткен жоқ қой. Енді, конечно, соңғы технологияны пайдаланып, соңғы 30 жылда осы тарихи тізбекті тірілтіп, қайтып жалғап жіберуге болушы еді.
Оған бізде биліктің басына қып қызыл коммунистер келіп қалды дағыны, олар бұған мүдделі болған жоқ бұл нәрсеге. Сөйтті дағыны, қош орынды өзіміз жаңдай өсіп өне берейік, давай кеттік деді. Сонымен маргинал қазақтар қазақ тілін жек көретін, қазақ тарихын жек көретін, қазақ руханиятын жек көретін адамдар биліктің барлық креслосына отырып болғаннан кейін кетті ғой тентіреп бәрі жай жайына. Сондықтан қайта мына интернет, Facebook, Instagram шығып алып, ес дұрыс әңгіме айтатын қазақтар қайта әр жерде өйтіп өзінің әңгімесін айтып отыр ғой, бұл бұған да шүкір. Бірақ егер бұл болмайтын болса, бұл болмайтын болса, вообще тентіреп жібереді. Жақсы, Санжармызда, бірақ сіз айтқан желілер меніңше қоғамды әрбері әр тақырыпқа бір басын аударып адастыратын жолға да айналған сол желілер. Бір тақырып тастайсыз ба, да қазақтар қырылып атады. Жоқ, ол жерде ол желінің айыбы не ол жерде? Ол желіні қалай пайдаланасың, ол адамға байланысты ғой. Бәрібір адам ғой, бәрін ойнатып отырған. Жақсы. Отырған. Сондықтан сауатсыз, қараңғы, ақпараты жоқ адамға ол нені берсең де ол мыжып отыра береді. Жақсы. Сіз айтып отырсыз, бұны жөндеу үшін жүздеген жыл керек дедіңіз. Дұрыс қой. Ал біз көбіне мына пікірде істейміз ғой. Мінекей біз бұйырса жуырда жөнделеміз, өйткені мен 91-ден бері қарай санасы тәуелсіз отарлық не екенін білмейтін ұрпақ өсіп келе жатырмыз дейміз ғой. Сонда қалай болғаны? Тәуелсіздікте туылған ұрпақтың санасы да тәуелсіз болмай ма? Енді олар мектепте, иә біз тәуелсіз елміз, біздің өзіміздің туымыз бар, пәлен пәшін дейді. Бірақ олар Алматыда, Астанада көшеге шыққан кезінде автобусқа мінгеннен бастап олар орысша сөйлеп бастайды ғой. Олардың санасында тәуелсіздік деген ұғым қалай қалыпсыз? Сен орысша сөйлеп тұрсың ғой, Россия империясының тілінде. Болды ғой, бітті ғой шаруаң. Бұл бір өзіміздің бойымызда кемшілікті ақтап алу емес пе? Баяғы тарихта өтіп кеткен дүниемен әйтеуір. Жоқ, бұл жерде әңгіме тіке билікке қарап қойылып тұр, болды. Жақсы. Қазақ қоғамындағы тағы бір кемшілікті айттыңыз сіз. Ол мына Бейсен Құранбек марқұм ағамыз туралы жазбаңызды оқыдым сол кезде. Әулие болса әулие шығар. Елдің бәрі мықтының тірсегін шайнап өзінің атын шығара алмай тыраштанып жатқанда бұл бала миллиондаған елдің алдында тұрып өзін жасырып боқаштың абыройын асырды деді. Қазіргі қоғамда бар ма осы құбылыс деген сұрақты қойғым келеді. Неге әлі күнге дейін біз талантты тани алмаймыз? Нәрбіріміз тістелейміз? Не жетпейді бізге? Анау Қыз Жібек фильміндегідей анау сыймай жүрсек екен ау, сый салмай жүрміз ғой деп жүрміз бе әлі күнге дейін? Енді бұл жерде мынандай нәрсе де, мысалға елдің ішінде бірін бірін қолдап, қолпаштап, бірін бірін сүйреп, бірін бірін тартқылап, бір бірін көмектесіп жүрген адамдар да баршылық. Бірақ әманда жақсылық жасайтын адамдар, бірін бірін сүйрейтін адамдар ешқашан мен пәленшені сүйредім, пәленшені көмектестім, пәлен жерде былай қылдым деп айтпайды. Ол ақ жүрек адамдардың бәріне тән нәрсе, өзінің жасаған жақсылығын жасыру деген. Ал енді біреуден таяқ жеп қалған кезінде, әділетсіздік көрген кезінде ашу ызаға сыймай оны әлеуметтік желіге жазып жіберу деген ол да бір адамның мінез құлқы, психологиясы. Сондықтан сондай теперіш көргенде жазып жіберген кезінде бүкіл Қазақстан бірін бірін шайнап жатқан сияқты көрініп кетеді. Ал негізінде мысалға мен өзім өмірімде мен телевидениеде жұмыс істедім, анда мында жұмыс істедім. Дұрыс, мен тірсегімнен шайнайтын адамдарды білемін, кәдімгідей менімен біраз айтысқан, тартысқан, жағаласқан. Бірақ маған көмектесетін, менің жолымды ашатын, мені оқытуға тырысқан, барынша менің тірлігімнің алға басуына көмектескен маған туысқандық ешқандай қарым қатынас жоқ қазақ балдарды өте көп білемін. Бірақ мен олардың атын атап түсін түстеп жазып отыра алмаймын, себебі олар ұялады бұл нәрселерге. Сондықтан көрдің жаңағыдай жақсы нәрселерді әлеуметтік желіге жазбайды. Керісінше жаңағыдай жағымсыз сәттер бәрі жазып тастайды да соның кесірінен ана жерде толып кеткен сияқты болады. Ал енді мына билік саласында болатын болса, ол енді анау мына әртүрлі медальдарға таластырып, әртүрлі мүшәйраның кезінде сыйлыққа таластырып отыру деген енді ол Россия империясынан бері келе жатқан не ғой, жаңағы медальмен сатып алу деген ана Тевкелевтің несінен бастап келеді ғой ана. Иә. Ана қазақтың билерін сатып аламын десең, ана патшаның мөрін бер, сыйлығын бер, пәлен бер, түген бер деп сөйтіп жайлап адам психологиясын, ол тек қана қазақ халқына тән емес, ол бүкіл жер бетіндегі адамның мінезі сондай. Яғни тегін сыйлық алғанда адамның психологиясы жақсы көреді. Иә, дұрыс. Бірақ
Енді оны алмайтындар да бар да. Бірақ алмайтындарды мен өлтірмістер болды. Сондықтан бізде де қазір де бір айт статус бүдіңі жүріп атқандай болады. Не үшін? Себебі мемлекет госсыйлық бір бәле жалшылар одағының бір денгесі деген сияқты нәрселерді мемлекеттік деңгейде тағайындап сайтта соның ақшасына қызығып таласаттағына сол кезде жаңағыдай өзі сол мемлекет тағайындаған сыйлықты алсам деген құмарлықтың өзі денсау адамнан шықпайды ғой негізінде. Жақсы. Е, солай ғой енді. Мысалға мен бір досымды, бір танысымды кәдімгідей жазушылар одағынан шығарып алдым мен оны. Мен айтпайсың денсау ма? Ол ұстырдың кезінде ол кәдімгі совет әдебиетін насихаттау үшін қолдан құралған нәрселер ғой. Ол сен шетелде басқа жерде қай жазушыны көрдің сен? Сонда одақ арқылы көтеріліп жүрген адам өзінің талантымен өседі. Жазады, жариялайды, өседі, кетеді, болды. Мысалға біздің отбасы Хрестоматиясы деген фонд ешқандай да одаққа мүшеміз, ешқашан біз сыйлық алып көрген емеспіз. Бірақ ол жұмыс істеп тұр ғой, 11 кітап сатылып жатыр ғой ол. Мен араласқан жоқпын ғой. Мен ешқандай сыйлыққа кірген жоқпын ғой. Жақсы. Ешқандай сыйлыққа қатысқан жоқпын ғой, ешқандай мүшәйраға. Соответственно, менің де желкемді ешкім қимайды. Себебі қатыспаймын. Жақсы. Кітап туралы айтып қалдыңыз ғой, кітап оқылмай қалады деген қорқыныш жоқ па? Керісінше, кітап қатты оқылады. Бірақ бізде қазақ тілінде кітаптар жазып үлгер алмай жатыр. Себебі ең бірінші несі, заманмен бірге жүріп отырған кезінде, сол заманның, әр заман ауысқан кезінде, бір 25 жылына буын ауысқан кезінде, сол заманның ауысқан кезінде қоғамдағы тәртіптерге байланысты сәл экзистенциялық сұрақтарда дамып өсіп отыратындығына сол дәл кезінде адамның сұрақтарына жауап беретін жазушылар да ілесіп отыру керек негізінде. Жақсы. Мысалға кеше ғана мен ана Мадам Баварийді оқып отырмын өткен аптада. Енді сен Мадам Баварийді мен кейінгі ұрпаққа оқы деп айтайын десем, оларға ол таныс емес та. Францияның 19-шы ғасырдың 2-ші жартысы, Францияның бір бұрышында, бір ауылда, қалада бір Эмма деген әйел жүр мысалға. Ал тура сол Эмманың басынан кешіп отқан көңіл күйі ол Қазақстанда мың-мыңдаған Эммалар ойбайлап жатыр қазір. Яғни күйеулері көңіл бөлмейді, махаббат бермейді, тек ақша табады да жағдайын жасап қояды да мал бордақылаған сияқты отыра береді. Енді егер бір қазақтың жазушысы шығып, мен қазіргі 21-ші ғасырдағы Қазақстандағы жасап жатқан бір қазақ келіншегінің сол күйеуінен махаббат ала алмай зар илеп отырған қазақ келіншегін қазіргі болып жатқан оқиғалармен ойластырып жазып берсем қалай болады деп жазатын болса, анау кітабын сатып үлгере алмай қалады. Бірақ оны үйтіп жазатын, оны түсінетін ол қазақ қыз келіншектерінің жүрегіне сүңгитін адам қайда саған? Бәрі тарих жазып жатыр ғой. Жақсы. Ол сұрақ қойған себебім жаңа Бейсен ағамыз туралы жазбаңызды оқып отырғанда мынадай жол болды ғой ішінде. Бейсен ағамыз сізді келіп алып кетеді, содан 15 күнге бір үйге апарып қамап тастайды. Сіз қиссаларды оқисыз, сол кезде шатпасаң Бейсен аға былай айтты ғой деймін. Мынау мәңгілік қалу үшін мынаның барлығын аудиоға түсіру керек, өйткені адамдар аудиомен қабылдайды қазір ақпаратты деп. Сізге 200 дискті әкеп берді. Соның өзі кітап оқытпау деген қауіптен шығып тұрған жоқ па? Жоқ, енді ол көбіне қаладағы адамдарға қатысты. Өйткені қаладағы адамдар машинада көп отырады дағыны, пробкада көп тұрады. Алматы, Астана, Шымкент сияқты. Сондықтан олар пробкада азанда 2 сағат, кешке 2 сағат тұрған кезде аудио книганы қойып қояды да, сол жерде тыңдап отырады. Ал сәл мынандай пробка жоқ жерге қарап кеттің ба, кішігірім қалаларға, мысалы Талдықорған, Семей, Павлодар, ол жерде пробка жоқ. Олардың уақыты, енді не пробкада ол 2 сағат, 2 жарым сағат тұрмайды, өтіп кетеді, олар кітап оқи алады. Жақсы. Кітап оқу деген ол тоқтамай жүре береді, ол өтірік жаңдай. Соны оны надандықта білуге болады. Кітап бизнесі әлемдегі ең табысты көп ат білетін бизнестердің бірі екен. Жақсы. Биыл Қазақстанда енді волонтерлар өз алдына Абайдың 175 жылдығы. Сізден сырттан бақылап қарап жүрсіз ғой енді. Оның қасында ғылымға жақын адамсыз. Көңіліңіз толып жатыр ма біздегі насихатқа? Біз науқанға айналдырып жіберген жоқпыз ба? Енді ол науқанға айналса да, науқанға айналмаса да, бәрібір Абай, Абай деп айтып тұрған бәрібір пайда. Ана маргинал қазақтарға соққы беруге бұл бір сылтау. Бұл бір. Екіншіден, оны науқанға айналдыратын оны үкіметтің адамдары, солай ғой, чиновниктер оны. Давай, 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 175 мың, бал, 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 ақша бөл. Сосын оны ақшадан олар жағы откаттарын алып, үйтпейіп, сындырып, жағы бір әдіске 3 мың доллар бердік, мияқтан деп
мың доллар жазып, үстінен бір бірлесіп бәле қылып жүреді ғой, сонда бұлықтарын араластырып. Сол үшін оны науқанға айналдырады. Енді бірақ бұны науқанға айналдырмайтын да адам бар. Ол осы февраль айында ма Абайдың 175 жылдығына байланысты Алматы қаласында Республика сарайында ел продюсерлік орталығының ұйымдастыруыменен Абайды танытатын концерт өтті. Ғалым Доскен деген баяғы менің бастығым, ағамыз сол ұйымдастырды. Ол енді шоколад қылды ананы, енді көрсетің. Соны концерттің басына аяқ ұйымдастырушысына қатысқан мен бір жолдас баламыз, Вукач. Сол ғалым Доскен ағамыздың әр бір тексті қалай жазғаннан бастап, қалай әртістерді таңдағаны, қалай бәрін, қалай светтерді ойнатқандарын бәрін айтып шықты. Сол концертке барған адамдар, Алла, Абайды бүйтіп танытатын адамдар бар екен деп шалқасынан түсті. Көрдің, бәрібір қоғамда ғалым Доскен сияқты тұлғалар бар. Бірақ көрме, оның жасаған жұмысы насихат талмайды, оны айтпайды. Сол концертке барған адамдар керемет болды деп жазбайды. Енді ол өзінің проблемасы. Егер мен осы концертте болсам жазар едім. Мен қайтып жазам, мен досымнан тыңдап алдым деп жазам. Бұл бір, енді оны көріп қызығып, мына Шымкентке апарып қояйық, Семейге апарып қояйық, Павлодарға апарып қояйық дәл өз концертті деп, бұлай көзі қарақты есі дұрыс қазақи мемлекетшіл әкімдер жабысқан. Бірақ артынша пандемия болды да, карантин басталды дағына олар жабылып қалды. Енді бұдан бөлек, по секрету всему свету құлағыңа сыбырлап бір нәрсе айтайын. Мен өзім ақшам жоқ, бірақ қыстың күн барғанда бір ақшасы бар екі азаматқа айттым. Мына үкімет науқанға айландырады мынаны дедім, 175 жылдық. Сендер соғұрлым ана үйлеріңдегі балдарың, мұрын боқ балдарың бірге толса да, екіге толса да жыртылып ресторанға 200 адам шақырып той жасайсыңдар. Сендер былай қылыңдар дедім. Абайдың 175 жылдығын отбасымызбен атап өтеміз деп той жасаңдар да, сол тойға сауатты, көзі ашық адамдар шақырыңдар. Бірақ тойға келетін адамдар Абайдың өмір жайлы біз білмейтін естеліктер айту керек, бала шағасына өлеңдерін жаттату керек. Кәдімгідей тойханада үйлену тойы шілдехана бәлелелелеле емес. Тек қана Абайдың 175 жылы, сосын оны бәрі қатысқандар бір-бірінің сөйлегендерін, сөздерін тойды айландырып Абайдың өлеңдерін, слогандарын іліп тастаңдар дедім. Сосын оны смартфонмен түсіріп те Facebook-қа салсын дедім. Міне, пәленшенің шаңырағында бүгін Абайдың 175 жылдығы тойланып жатыр дедім. Сонда бұл дәстүр адамдарға жұғат дедім. Көзі ашық адамдар, ойбай, Абайдың 175 жылдығын тек қана әкім қаралардың әмірімен емес, өзіміз үйімізден отбасылық бір мүдде ретінде де тойлай берсек болады екен ғой деген сана сезім қалыпса, сол бір қалталы жігітке қатты ұнады. Ол Астанада тұратын еді. Ол айтты, әптең әннелеп деді, мен мынаны істемей қоймаймын деді. Тудағыны маған сценарийін жазып беріңдер, қалай қыламыз, қанша адам шақырамыз, мен өзімнің отбасыммен Абай 175 жылдығын тойлаймын, 200 адам шақырамын ресторанға деді. Сценарий жазылып жатқанда карантин болып қалды, әлі созылып жатыр. Енді идеяның басында маған Сахе ешкімге айтпай, мен бірінші болып бастайын, мен бір идеяның авторы ретінде қалайын деп, мен давай деп оған подарить етіп жіберген, былай су тегін. Бірақ енді қарашы, шыдай алмай сен сұрақ қойғаннан кейін айтып қойдым. Енді сен маған қарыз болып қалдың да енді. Жақсы. Карантин дедіңіз, Санжар мырза. Иә. Ал пандемия бітсе, бұйырса, аяқталса, сіздіңше құндылықтар өзгере ме әлемдегі? Мен білмеймін. Адам құндылықтар. Иә, ондай көріп келе емеспін. Ондай бір бол жақсы емеспін. Бірақ адамдардың сана сезімінде біраз уақытқа дейін бір сілкініс болады деп ойлаймын. Иә, біраз нәрселерді өзгертетін шығар деп ойлаймын. Енді бірақ Америкада да біраз өзгерістер болады деп ойлаймын. Медицинаның шамадан тыс жекелендіріп қымбат қылып жіберуі, ақшасы жоқ адамдардың әнде шынындай қырылып қалуы деген сияқты нәрселерге бір реформа жасайтын шығар. Оның үстіне Қазақстанда да адамдар жаңағыдай медицина қызметкерлеріне құрмет көрсету, анау мынау деген сияқты нәрселер өзгеретін шығар деп ойлаймын. Жақсы. Енді бағанадан бері қазақ қоғамында кейбір кемшіліктерді айттыңыз. Рухани қазыналардың қаншалықты, қандай болу керектігін айттыңыз. Жарайды. Өзгені айтпақшы. Былай сіз көргіңіз келетін идеалды, мүлдем кемшілік жоқ қазақ қоғамы қандай? Идеальный. Бір кемшілік жоқ. Жоқ, мен ондай идеямен ауырмаймын. Яғни идеальный мемлекет болады, сол жерде өмір сүреміз, анау мынау деген. Ол жалпы адамзаттың болмысына, адамның тарихына, вообще Құдайдың адамды жаратуындағы табиғатына қайшы нәрсе. Мемлекет болғаннан кейін ол жерде міндетті түрде проблема болу керек. Адам күресу керек, шайқасу керек. Менің берде қалап отырғаным сол надандыққа қарсы күрес, әділетсіздікке қарсы күрес үкімет тарапынан бастап жүйелі жүрсе ғана деген нәрсе болды.
Мен жүйелі түрде ғана болса деп қана ойлаймын. Тамыр таңыстықпен емес. Яғни заңды түрде әділ соттардың шешімімен. Ал енді ол бәрібір қоғам болғасын, ел болғасын, 21-ші ғасыр болғасын, адамдар сапасыз тамақ ішеді, миыңды ағыз жіберетін ақпараттар тұтынады. Сондай болғаннан кейін бәрібір әйел сабайтын топас еркектер де, дүниеге тоймайтын ақымақ әйелдер де, бет алды қаңғып жүре беретін қаңғыбас балалар да, тонағыштар да бәрібір болады енді. Бірақ гәп сол тентектерді тыйып ұстап отыру кезінде соларды дұрыс жөнге салатын нәрсе жүйелі түрде болса ғана дегенді армандаймын болды. Жақсы. Соңғы екі сұрақ санжамызға. Міне сіз отырсыз, мінберде тұрсыз. Алдыңызда Қазақстан Республикасының бүкіл билігінің өкілдері отыр. Не айтсаңыз да орындайды. Не айтар едіңіз? Енді оны мен айтқанда мынандай нәрсе бар. Мына осына тарихтың мәні не деген нәрсені зерттейді мына неде. Карл Ясперстер бастаған экзистенциалистер де бар. Смысл и назначение истории деген кітабы бар. Соның ішінде айтып келеді дағыны, вообще өз адамзаттың тарихы қалай қозғалды, қалай жүрді, тарихта мән бар ма өзі дейді да. Соның ішінде айтып келеді, иә, тарихтың мәні ол осевое время дейді да, жаңағы axial age дейді. Қазақша кіндік уақыты деп аударған. Ол яғни адамдар бит құрт құмырсқа сияқты жыбырлап циклдік немен дамып тұрады ғой мысалға. Туат бір шаруа болып дүниеге келеді, иә, бір патша болып келеді, сол дворда жүреді, сол жағы өмірін өткізеді. Со біреу бір памешке қызмет қылып бір крестьян жүреді, сосын қартаяды, өледі, оның басқасы келеді деген сияқты. Сөйтіп тұрған кезінде адамзаттың тарихы бұрқ етіп бір бағытқа түсті дейді да. Ол не бағыт деген кезде, жаңағы кіндік уақытында, яғни біздің ерамыздан бұрынғы 550 жылменен біздің ерамызға дейінгі 220 жыл аралығындағы барлық көкірек көзі ашылған әулие әмбе пайғамбарлардың бұрқ бірінен кейін бірінің байланысы шығуы деп айтады. Яғни Грециядағы философтардың қаптауы, Индияда Будданың шығуы, Қытайда Конфуций Лаоцзының шығуы, Израиль пайғамбарларының қаптауы деген сияқты. Солардың бәрі шығады дағыны, бір-бірімен байланыспайды, бір-бірін танымайды, бір-бірімен ешқандай қарым-қатынас жоқ, бірақ бәрі тұрады дағыны, барлық адам тең, біреуді біреу қорлауға сенің ақың жоқ. Адам ар ұятына бағыну керек деген. Ең бірінші өзінің болмысына табан тіреу деген идеяны ең бірінші айт дейді. Осы кіндік уақыты адамзаттың тарихының мәнін анықтады деген теория. Енді бұнымен діншілдер келіспеуі мүмкін, жоқ, ол әуелі адам атадан басталады деп айта беруге болады. Мен нақты рационалды ғылым бойынша айтып жатырмын. Одан бастап бұл тарихтың қазығы қағылды дейді, бекітілді дейді. Яғни мемлекет құрылған кезінде мемлекет бұл адамзаттың тарихына қай углдан кіреді, қай бұрыштан кіреді, бұл біз жалпы адамзаттың тарихының мәніне қалай ғана ілесеміз деген кезде, бұл мемлекетті құрған адамдар, бұл мемлекеттің тізгінін ұстап отырған адамдар бақытты қалай айқындайды деген кезде, адамзаттың тарихын көкірек көзі ашылған әулие әмбелер, пайғамбарлар ғана бекітеді. Флажокты солар қадайды. Тарихтың мәнін солар белгілейді. Қазықты, ей, міне, мына жаққа деп. Яғни мемлекеттің ішінде өмір сүріп отқан әр бір адамның ар ұятына сүйеніп әділетті ту етіп өмір сүруіне жағдай жасау. Олай болмай ма мемлекетте әрбір бір адамды құрметтеу, қадірлеу, біреуді біреу кемсіту, біреуді біреуден үстем қою деген басталды ма? Болды. Ол мемлекет адамзаттың тарихының тізбегіне ілесе алмайды. Сондықтан Қазақстанда да біздің тарихи оқиғаға дұрыс араласа алмайтын себебі сол. Тарихи әділетсіздік шамадан бадырайып кетті уже. Мына жергілікті халық қазақтар өзінің ана тілінде сөйлей алмайды, өзінің тарихын оқи алмайды, бәрін жауып тастаған, өзінің рухани тізбегіне жалғана алмайды, сырттан не болса соны алып келіп үйіп төгеді, қазақша сөйлесе талқандайды, қандарын ішіп қойды. Мен білмеймін енді бұның соңы неге барады, бірақ енді бәрібір қазақ тілді қазақтардың саны өсіп жатыр, бұл бір қантөгіске ұласып кету әбден мүмкін. Сондықтан егер сондай мүмкіндік болатын болса, оларға бірақ нәрсені айтасың. Ей, жалпы адамзаттың тарихы бұл мемлекет өзі бірақ бағытты дамиды. Ол ар ұятына жүгініп, әр адамды адам деп өзіңмен тең дәрежеде бірдей көріп, әділдік үшін сен күресесің. Ол басқа, ол тарихтың басқа мәні жоқ. Ол сол кіндік уақыт кіндігі деген жерде осы правила бекітілген.
әлі сонымен кетіп барады. Сондықтан да кез келген ел конституциясын қабылдаған кезде барлық адам баласы тең деп басталатын себебі сол. Қазақстан билігіне осыны айтар едіңіз, дұрыс па? Бәріне айтамыз біз. Қарапайым халыққа да, билікке де, басқа мемлекеттерге де, Россияға да, Қытайға да бәріне айтамыз осыны. Сендердің адамзаттың тарихын тоқтатып қояйын деп тұрсыңдар ғой деп. Жақсы. Онда халыққа не айтасыз деген сұрақты қоймай-ақ қояйын. Аман есен болыңыз. Сізге рахмет. Жақсы. Нартай, бір көрген білесіз, екі көрген таныс, үш көрген туыс депті. Сені реалда өмірде көрмеген, бірінші рет мынау неде көріп отырмын эфирде. Сәкеннің тойында болдық. Сәкен тойында болдық па? Онда бір көрген білесіз, екі көрген таныс, онда мына екіншіміз таныс, енді үшінші рет бір осында елде жолығып атсақ, онда туыс боламыз, онда ағайынды бауырлардай. Онда жаңағыдай бір-біріміздің жетістігімізге қуанып, бір-біріміздің атымызды қамшылап, бір-біріміздің өсуімізге, өнуімізге, осы ұлттық мемлекет құру жолында күресімізге қолдау, қуаттау көрсетіп, бір-бірімізді батыр деп сыйлап жүреміз, жолыққан жерде үстімізге шапан жауып. Түсіндің? Сондықтан Нартай батыр, ал давай мына мені де елеп, ескеріп, қорықпай эфиріңе шақырып сөйлесіп, бағана сен мені шақырды дегеннен кейін менің жекемде нелер толып кетті. Ана Нартай батыр екен ғой, батыр екен ғой деп. Ойбай, не болды? Сәке дейді, сенімен сөйлескісі келетін адам көп дейді, бірақ көбінің дейді жүрек шыдамайды дейді. Неге десе, Санжармен бір рет сөйлескеннен кейін, сен де суфи болдың ба, сен де зікірші болдың ба, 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 деп анам қандарын шет дейді. И сол психологиялық атакаға көбісі шыдай алмай, қорқақтар сынып кетеді дейді. Сондықтан сен өзің қай жердің баласы едің? Орал. Айналайын-ай, бәсе бұна батыр болып қалды десем, сол ана 12 ата байының жаңағы бүкіл батырларының әруағы қолдап, сол Махамбет Исатайдың духымен ұрып келе жатқан біреу екенсің ғой, болды, онда түсінікті болды. Жақсы. Берді, таңғалатын түкте жоқ, сенікі табиғи процесс екен. Жақсы, Нартай, көріскенше бәріне, міне ана 401 әсемен бастап едік, 517-мен аяқтадық. Мен кеттім онда, әйел бала шағамен отырып, енді шай тамағым ішейін. Сау бол, көріскенше. Сау болыңыз.